Шахзат аке, қайырлы таң болсын. Я также вчера Барсика, ассаламу алейкум. Так. Так. Также вчера Барсика, ассаламу алейкум. Так, классер. Тек блокап. Нет блокапы. Груд. Так, жиктер, Барсика, ассаламу алейкум. Так. Ютубтағылар Барсия бар ма? Азал ма? Так. Так, ID пароль. Жиктер таймыз ба? Мен сіздерге тастап беремін ID пароль. ID. Кет. Максимальный поддержка аламын жиктер. Таймыз ба жиктер. Го. Реакция көрмеппін жиктер. Баршаңызға ассаламу алейкум жиктер. Так, комменттер оқып үлгермедім жиктер, сонда үйіп тастаймыз. Мен үлгере алмай қалайын жиктер. Так. Го. ID. Да, мен ID қолында тұрды ма? Так, жиктер. Тасталды ID. Поименно сіздер үшін.
Да, готов. Are you ready? Так, бізде бірінші ойын. Are you ready? Все готовы, мужики, пацаны? Так. Пароль. Старт. Жігіттер, тез кіреміз. Гу, жігіттер. Да, жігіттер, карта үйренген. Бірінші ойын бізде. Так, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, жігіттер. Ойыншыбес FS нәуілдені сіз боласыз ба? Да, вечно біздер ғой, мен ғой. Өзіміз ғой, жігіттер, нәуілдені. Так. Жігіттер, салам по палам. Аламұрат та бірінші кепті. Салам по палам. Так, өзгеше, Аламұрат. Рахмет, бірінші өп келдің қолы үшін. Тоқлаймыз, так. Да, үшінші лайк сенден. Стас. Екінші Квами. Өзіміздің бала. Квами қалай? Жігіттер, ендіге өткен барсыға ассаламу алейкум. Жаңа басыланды өзі. Бізем салам папалам. Как? Жәмшет өтекенов. Салам. Жақсы ғой, бізде қалпақсынал сала деп жазбаған Бажат Мұсабек. Да, салам. Қалпақ сала. Да, жігіттер, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Максикел. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Жігіттер, ассаламу алейкум. Шаршамайым жігіттер. Бізде де стрим күнделікті бірақ. Алейкум ассалам. Так, лобби ашан. Қазір мне ашылды Уса Кенза. Да, Уса игрока мен көрініп тұта. Қазірді. Самурай PUBG. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Брат, қалай қатынасамыз? ID парота салынады, кіресіз болды. Басқа еш сәт жоқ. Командаңызбен кірсеңіздер, оға да зор. Так, бізде жігіттер.
Так, ID тасталынды ғой жігіттер. Бізде. Так, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам жігіттер. Улыбек ID тасталынды. Ислам, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Так, бізден готов, да, бекап. Рамески мо. Біздер 100 группың ішін тау қиын ғой. Қасына орын босатып бер, ламбалар едім, бар еді. Кик. Simple. Да, көрек қане. КП инсайын басында. Ола қара жіберіңді. Жасек қаққа қарайын. 16 слот дейді. 10 слот ба. Бәл кіра алмайды ғой, Жасек. Уже толып қалды ғой. Үлгере ма? Так. Алда. Теклерін спордей баса көрем шейтер. Жігіттер, шығара алмай қалдық. Сілемей қалдық, жігіттер айтқаларыңызда. Да, кегет алмай қалдық қой. Так, командаластары бардылар. Кегетімізге болатын еді. Аттен үлгер алмай қалдық. Да, қарбақ сала жігіттер қолы отырақ. Бір ойын кетті енді. Ничего. Так. Білдім ғой, сеза. Көріп едім, айтып жазып отырам, үлгерілмей қалдық. Басылам кетті. Жасик көрдім жеңгенде. 13-ші командасында МВП дейді. Давай жігіттер, бола отырақ енді кетті. Бізде бірінші ойын басыланды. Прак. Да. Да. Да, жігіттер, аккуратный қарбақ сала. Да, жігіттер, кет, қарбақ сала, жігіттер. Үміт жігіттер бар жеге. Жақсы көріп жігіттер бар жеге. Сібетсам бірінші ойын басыланды. Бізде практың бірінші ойын. Барлығы қарапа келіп бар. Да, жігіттен да бірінші ойын басылғанда пароль бар. Паролік не керек бар, енді ойын басылғанда ғой жасыр. Да, сезама. Да, жігіттер, актив отырамыз, жігіттер, қолдап отырамыз. Бізде так бірінші ойын. Шибавис команда фул, 100 игрок фул бізде, жігіттер. Да, қолдап кетсеңіздер болады. Қоспатыр, ена игрока Абуда минус қылуда. Және де бізде Қоспатыр ВСФ арабский игрока ВСФ игрока білмей азғантай.
Цеза команда қосасың ба? Да, Цеза азыр ойында, шығып болып қарайды. Мұбарак Қаражанов затты білмей атсын. Так, бізде. Да. Титаник. Анти-игрока. Бро. Бро. Yana командасы бар ма? Да, білмеймін. Так, эксклюзив рухлар әмде 13 рухлар бізде. Кенза. Шотник. Hugo. Kings Power игрок. Insane Simple. Кенза. Бізде қанша команда түсті. Сосновкіге. Да. 3 команда әзірде. Жігіттерімізде. Найт, инс игрока, әмде Цеза. Чо за Цеза ног, жігітлер? Үрізбе алың мені. Тақыр қожа Абиб Назаров. Так, аллайым жігіттер, қабытсын стап қойыңдар. И подписаться басуды ұмытпаңдар жігіттер, каналымызда жеті олса тымалық жоғары. Себебі киберспорт, Каракалпак телеканал қаралымыз, Каракалпак Ислам деген каналымыз. Каракалпак дегені киберспорт Каракалпак. Так, жігіттер, жассаңыздар шығып келеді телеграмда. И одан да бөлек бізде YouTube канал Extraction Game. Да, арқылы жүрсе сол жігіттер ұмытып қалуыңыз мүмкін де. Қиын оға да. Күндегі көріп актив болып жүргендеріміз біледі егеттен. Ассаламу алейкум, брат, уалейкум ассалам. Маман, что там? Маман ба? Фрагер дед. Да, бұл жігіттер друзьяларымыз тастап қойыңдар. Үлгере алмай қалдым ғой, Маман. Что там? Тема фантазия игроклары. ВСФ. Нала. Ваш смокер. Так. Спасибо, как мажу. Чё за файт? Что ли? Да, кашты. Бізде файт және қайқы ғадыпты. Гонза. Рафаим Парикин. Азарде мажым құралбайдан минус 7-ге. Нок. Эфесир бұқырна. Анызырде Гонзо қалды. 13-тем терма командасына кімлер бар? Айтшы өрің Мерси дедіңіз ба? Да, Мерси командасымен бар. Kings Power Europe ең сайында бар бұл жерде. Қазір көрсетем жігіттер. Файт болатқан жер көрсетіміз керек. Сол бізде. Бірінші орында файт. Бұл жақтан Ико. Ерке рухларына қарса. Қазірде оларды көрсетеміз. Ал Гонзо өте ме? Ақырғы Маурит. Команда. Көрем жігіттерімізді қойын. Телефон тұп тұрма. Яға. Прямо телефоннан алам бұл өзі. Екідан неше команда бар. Яркыдан. Азыр көрем жігіттер. Ойын тез толып қалды. Содан кейін жігіттер көріміз керек. Шақамымызы кіріп кейін. Так, яркы көреміз, Мұғаты сай. Так, лайк. Де Султан. Бұл жерде Energy Blade. Хамде Wolf XZ группа. Так, бізде Neo X Сахал Қарақалпак. Және де Акси рухлары. Full FSF FS MF Frontiers. Так, 13 AK-47 бар бізде. 13 және де. Да, 13-не 2 тастап бар жігіттер. Инс қос батыр. Так, бұл жерде Инс командасы командалық жайлы салмапты. Мане глобе қашан қыласыз ода қаласыз. Да, сіз барып жігіттер азырда басқаша. Басқа жұмыстармен барып азырда. Қадайм одай, мауырепнейді жігіттер. Самолетнен толсаңыздар болады. Егер самолетсіз жоқтан өтті. Қиярдан кім қалды? Қиярдан. Гонзо қалды. Да, кәмбе көруіміз мүмкін еді. Гонзода. Как және де. Файт көрсет. Аха, екі нок. Серіктен.
неше қалды ғой? Ласки. Так, РК-дан жігіттер бір команда. Ласки командасы да бар. Патруль гейминг фантоммен біргелікте. 95 игрокlar да бар. FS игрокlar да бар. 13 игроклар мане жігіттер. Мерси, Simple, Нилу 13 игрока. Так. Ваш смокер Нала. Бо, Аура. Тема фантез игрокларда фул. Ақыр жерде қарапайым қарекең минус қазірде. 17-ге құралбай Маджо. Так, КР, так, қазірде минус бір командасы. Kings Power минус Квами. Да, что за Квами? Что он зараз пойдет? Не ноет Конами арабский. Так, және де Хомщик Мурат Балатасай, Альфа. Страх, Тапло, Даник, Нориш, Чахангар, Нориш. Так, жігіттер, файт қайда батып та соны алып беріп әрекет етеміз біздер. Так, Аура. Да, шумейді бұл игрокымызда. Аура, Нала, Ваш Смокер. Ба, Фан. Аха. 13 игрокlar да бар.
Не болды? Как қап-қараңғы. Да. Сөйте өшкен жоқ, бәрі жақсы. Томи, мейірман. Бірақ басыланды ма? Да, басыланды. Қақта жүрсен, мейірман. Сені қолайды деп күтіп жүріп қалай. Не күтіп жүрсен? Қарамайсың ба баларға деп қуып көте берейін ба? Бақыра берейін ба? Есеп көрсетпей алдыға. Да, көрсетіп тұрды. Фрагерде атқарып бақсыла. Го, поддержкада болам шектер. Давай. Поддержкада болам шектер. Да, классқа жақсы ойнайтын еді. Бірінші барғанда үшін ат бере алмайтын еді. Не өп қалды. Ешсат болған жоқ жіктер. Так, азғына үзіліс болады ғой. Так, ласки, міне. Сіз сұрап отқан ласки. Ласки емес, лаки. Ласки деген керекіміз бар, лаки деген тем бар. Бізде. Жіктер кеттік қолдап отырамыз. Қалайсыз, жақсы ғой, Сұлтан Мадримов. Шүкір, бізде бәрі жақсы. Қалайсыздар жіктер, бәріңіз амансыздар ма? Жодан, басылар ма? Лаки. Тут команда 47 игрок бізде. Қазірде атамызда қалып атқан Лаки. Ойыншылықларына қарсы бара тұрыпты. Не бұл? Ол қыз болады. Ұсайда. Бұл тұрады. Жоқ өп кетпе. Қаварып тұр балаларында қойды. Шүкір. Жеттер баршыңызға ассаламу алейкум. Кеп боламыз, игрокlarымызды қолаймыз. Так, Фатурки, Лаки Тони, Лаки Айс. Да, жақсы команда. Да, Мирон не селада. И бұл жақта дуа против Трео. Аха. Айтор. Содан кейін кіреміз ғанда. Кіріңіз жігіттер. Содан кейін. Так, бізде екінші карта. Мирамар картасы бар. Как, жігіттер 4 карта болады. Бізде. 4 карта. Әзірде бірінші картамыз жігіттер. Ойынның ортасы. Почти. Да, FS қақта. FS бар. Лаки. Бізде. 12 руктар тарапына жауып кетті. Лаки, таза команда бізде. Жас командаларымыз олғады көп. Да, елі алдында жіктер, ешқашан көгір түсірмейміз. Сәлем аға, жақсымысыз. Ой, Жорабек, қалай аман ба? Жодам, не алатсың? Барсың ба? Көрмейсің ғой, Жорабек? Бізде жіктер. Одан кейін жіктер, ең арзан юз сервис бізде. Қарақалпақстан, как Өзбекстан бойынша жіктер. Өзбекстан бойынша ең арзан юз сервис бізде. 53 мың сомға 376 юз. И одан кейін так 780 юсы 106 мың сомға жіктер. Да. Ешқта жоқ деп ойлаймын жіктер. 2175 юсы 259 мың сом. Да, 256 мың сом, да? Так, 8400 жігіттер 989 мың сом. Так, ойын көреміз біздер. Ничего, жақсы екен қайта. Не қайде? Онайым. Квамиді көрсетіп жіберің, тірі болса. Квами өліп кетті. Ватасай, PUBG. Айран қалдым, менде өтіп кеткенде. Қабылбек Жолкеев ақыр жеті көрсетім да. Біздер, шеғызыр босадық жектер. Так, бізде Ю деген игрок. Бізде файт көрсетуге жақынбыз. FS Оскар. Оскар. FS игрока. Енді көрет ойнайсыздар. Бұл жерде қызық болайын деп отырыпты. Так, файтта азған үзіліс болатын болды. Білдік оны біліп қойдық. Және АК-47 жігіттер міне сұрағалар үшін. Норик, Андаясы Алихан, АК-47 Космосын Бэк. Және де АК-47 болу керек негізі. Яғы жоқ. Атымызда. Яркы игроклары. Тема Фантиарс. Так, яркы игроклар не істейді. Хиросима, Зико, Нокос, Айназар. Бізде фул. Яркий игроклар.
Батыр бабам жодан мен басқа командаға қосылдым. Ерден өтеді ғой. Ерден оларды жақсы ойнайды. Азғана сабыр керек, тоқтамау керек, егі қарамыз. Бірден өсіп кетпейді ғой жігіттер, таза қаншама ерларымыз бар. Так. Дейм арқылы жерде қариға. Так, 12 команда болып біз көріп бәрі қайда. Бізде. Да. Айназар, әркеліктер әмде TH бұл жерді. Ярко виз TH, так, командасы қарсылы. Бас қазірде. Хиросима бір өзі. Теза бар бұл жақта бір өзі. Да, тема фантасия бұлқлары. Теза ебіледі. Пинг мен өліп қалдық қой. Ничего, батысай. Да, пинг болады ғой. Соң үшін жерді атыспы көріп. Мынандай кайфет атыспайсар ма? Теза ұқсап. Тема фантасия ұқсап. АРК-ға ұқсап жеттер. Да, асықпай кайфет атыспай. Брат, мен кеше кланыңызға қоса жағадым. Funny Moments PUBG. Кеше стримда жазған баламан ғой. Да, Funny Moments. Білемен, ешкімді ұмытпаймын. Активиркларда актив аламыз, ешқайсын ұмытпаймыз. Так, мен де айтып өттім сол кезде. Тегіңізді бірдей қылсаңыздар, кланға өтсеңіз болады. Именно аз кланда 30 групп болса бәрінде тегі бірдей. Жігіттер. Так, господар. Чё? Осының командаңмен как группа ашып қойыңлар телеграмнан, да? И одан кейін сөйлесіп отырып тек кіре бересіздер ғой. Так өзі. Нешеге дейін болады практика. Да, 4 карта. И одан кейін жігіттер активлігіңізге қарап. Буткемп 4-4. Сондай. Аниме-мега тұрады. Бұрау кланыңыз атқандай қарапайым қарекең қияр жігіттер. Брат неше бармақпен ойнайсыз қойымын. Өзім 5 бармақпен ойнаймын. Бұл бүйро. Нүкісі тұрасыз ба? Яқ нүкісі тұрмаймын жігіттер. Так, қазіргі қаны көлі тұраман. Дәл момент қаны көл районындамын жігіттер. Брат, 13 Кензо GG-ді көрсет. Қазір көрсетеміз жігіттер. Осы Кензо. Оружие алынбайды ғой. Пинктен. Да, TikTok тайм. Да, мұндай емес қой жігіттер связь. Өйтіп көпіртір өрмесеңіздер болады. Оружие алуға жетеді. Есік ашылмайтын шығар бәлкім. Машинаға мінбең жігіттер. Ең жақсы сізге. Сразу машинаға түсіп бір жаққа ротация қылуды ойламаң. Әлі болса үйге түсің. Да, пешком жүрген жақсы одан көрі жігіттер. Үй командасы бар ма? Да, көреміз жігіттер. Бақылайық братан арма. Жақсы, Амин Исмаилов. VIP жоқ қой жігіттер. АК-жеті бар. Так, ВСФ. Так, ЕНКС.
Да, и одан кейін FS, да, бұл жерде. Және де 13 игроклар бар. Нил hamda Мерси қалды 13 игроклардан. Моментамори 95 игроклар hamda. Етежан Моментамори. Жігіттер қолдап отырамыз, я? Қау, братан, серьезно, басында сондай алып, оружие ала алмай қалдық. Қайда жігіттер, жақсы зор, да? Жақсы ғой жігіттер. Просто так 70-60 әлі сызғанда кірісіп атқалар бар. Сондай болып қасаңызда кірісесіздер жігіттер. Так. Да, машинаға мінбен ұлыма. Ойының басында. Қаяққа баратқаныңызды білмейсіздер жігіттер. Нокске барып, Нокске жетінбеген қоңыраттан жасады. Бепте, желание жоқ па дедім, көп уақыттан бері көрмейді ғой. Да, өздері білет жігіттер. Ешкімді мәжбүрлемейміз, как қарбайдылықтардан как турнир үшін таярлық өтіп келетін каналымыз. Так, турнирді бар жақында, құда қалесе жігіттер. Адам азайғансын нормальный болады, бірақ да, адам азайғанда нормальный болады жігіттер. Да, басқа жоқары болады. Пантечевклар акш жага минус. Так, команда хесабында кел, 5 кел, жеті команда 18 игрок картамызда жігіттер. Ойының басында кіттай пинг болады, кейінен нормал, да, кіттай қалады, сол кіттайды епілеміз керек. Так, аура, нала, так, қыздарымыз Цеза. Өзі тауып алады сол жерді. Так, қалай дивизионда игрокларымызда жігіттер. Да, FS. Да, үлгерді, я? Өзі. Цеза. Жігіттер, олай енді фул, жігіттер, қиялықтан өтіп кетпеймін жігіттер, жігіттерден жоғарда фул адам болатын анық қой бұндай жерде. Жігіттер, кайф, зонаны бұл жаққа бергенде қарай жігіттер. Зонада ешкім жоқ қой, Моментаморимен Етежан бар. 13 игроклар бар, бұл жерде қыздарымыз бар, Тема Пантечевклар бар, 47 игроклары бар, Алихан менен бірге, 10 игрокка. Так, Инс бар ма? Практа Инс азада минус, Амин Исмайлов. Жігіттер. Так, өзіңіздің командалардан сұрай бермек, қарсыз командалардан сұрап қойыңдар жігіттер. Отырып ке болса да. Оларым біздерден сұрай деген бар жігіттер. Жігіттер ғой, ешқандай. Өзіміз игрокқа жігіттер қолдап отырамыз, кеттік. Тема Пантес игрока Цеза, Ильха, Ханзо, Софтер. Экзе жоқ, я? Да, экзе жоқ, жігіттер қазірді. Тұттай. Цеза. Нок бері алды, деген менен. Да, бұл жерде Нило мен Мирон. 13 игроклары, 6 команда 15 игрок. Аура, Нала. Флаш Смокер ебе жүрді. Цеза, Ильха, Софтер. Так, АК-47. Так, игроклар. Фу. Кет юрклар. Да, я жігіттер, новинка. Таза команда. Бірақ, алдынан бері ойнап жүрген команда, білген мені как. Ник, өзі. Жақында жігіттер. Сіз көп уақыттан бері ойыныма біздің просмотрда, да, жігіттер, батыс сайты. Сіз көп не істейді олар? Фул алдына келді, көзімен бұрау деп кетіп қалды ғой мынау. Жігіттер. Ақыларлардан. Қандай команда? Дауыс жақсы келмей қалды. Бізде білмейміз неге жақсы келмей жатқанын көре бек көр. Так. Ешқандай сәтінде құлшылар болмайтын шығар. Әргеде таппыз. Так,
бізде бірінші ойын жігіттер. Бірақ не дейсең, жетмей қалды. Экзі жоқ жігіттер. Мына ақылары дегенге түсінбей қалдым. АК-47 деген масылың да. Да, АК-47 вообще қалмайды екен өзі. Қаздан кейін. Так, 95 Итежан. Армансыздан басып барадыр. Нала. Чоза, қандай газин. Қайалам киген ғой бұл игрок емес. Да, бізде. Бізде Ілхам. 3 команда 7 игрок. Ілхам бұл жерде. Темір игрокларынан біреуді қалып отырса, 3 команда бұл жақтан үш игрок. Әгзалар. Басқаша да, алдын басқаша. Қазір екізі болды. Инсила, да, жіктер, инсила. Бірақ жоқ қой. Инс бөліп кетті ғой. Еще фул кірмеді ғой, бека қайдасылар. Бізде екі. Экстер тұрады. Құланда білесі бәді. Көрдім, білмеймін, бірақ танымаймын. Смокер, Нала. АК-47 бек. Жігіттер АК-47 бізде бірінші топа динақ Экзе. Бізде экзе дейді. Так, жігіттер бізде АК-47 таза командамыздан топ-1 5 килл есабыменен. Да, бірінші топ-1 жігіттер бұл командамыздың 5 килл есабыменен. Да, алды ақырақ бет. Нала аура. Ваш смокер, ВСФБ. Так, қыздарымыздан бірінші мәрте топ-2. 6 килл есабыменен. Тема фантазия оқлары. 8 килл есабымен Ханза Софтер, YouTube Цеза как тут килл, да, тема фантазия группа Цеза контент мекер бізде. Екінші ой қашан басталады? Аз басталады жігіттер. Кеттік оған дейін изи. 80 лайк жігіттер, изи қылып білсек. Бізде тема фантазия игроклары 8 килл есабымен 3-ші орында. IP легенда 95 игрокі жақа, еті жа, момента Марикак 7 килл, 4-ші орында.
Баука қайдасың да білмеймін жігіттер. Кеттік 80 лайк жігіттер. Изи, как бізде таныстырып боламын деген нәтижелермен. Так, сразу ID пароль салып береді жігіттер. Да, әрдайым бұндай уже ашылған, тайын тұртты. Ониш Simple, Нило, Мерси, GG, как Мирон, 5 кило сәбімен. 10 руклар, 5-ші орында. Дима, Нью, Ақсақал, Қарақалпак, так, 8 кило сәбімен. Энкес, 7-ші орында. FS, игроклары, Оскар, Шахаласки, как Моней. 9 кило сәбімен 7-ші орында. FS игроклары. Так, USS игроклары, Игор, Брозер, как Атавек, Мистер, Бекзат, PUBG, как жігіттер бізде 1 кило сәбімен. Бұл командамыз 2-ші орында қалып кеткен. FS игроклары және бір командасы Frozen Багдад, FP Норсинг, Алюбек, так, 3 кило сәбімен 10-ші орында. 10-ші орында Кензо, MVP, Simple, Insane, Kingspoint, как 10-ші игроклар жігіттер бізде. Және бір командасы 6 кило сәбімен 10-ші орында. 11-ші орында актерлар Рома Аманязов, Бека Скилл, как 1 кило сәбімен. 12-ші орында еркек игроклары Нукос, Зико, Хиросима, Айназар, как 3 кило сәбімен. Еркек игроклары. Енші игроклары Назарбаев, Легенда, Капитан, Принц, как енші игроклары. 13-ші орында 5 кило сәбімен жігіттер. Қазір біздер көреміз. Да, кей 95 игроклар ма жігіттер көреміз. Қане жігіттер гол лайк басып сияқты актив болады жігіттер. Өзіміздің игрокларымызды қолдап тастаймыз. Кеттік жігіттер 80 лайк, easy. Патруль геймеруклары Фантом, Ласки, VG Шериф, Лаки, как 2 килл. 15-ші орында Исламус, Комшик, Пайн, Керпайн, Қош Батыр, 5 килл сәбімен 15-ші орында. 16-ші орында Ласки, Лаки, Квами, Лаки игрока, Фари, Титаник, эксклюзив игрока, Хьюго, как 2 килл. Кэр Батырбеков, Ярка Аблай, Кэр Қарапайым Маргинерга Нинджа, Мастер, как 0 килл. Фреш, PUBG, Рич, Мортисофт, и на Абу, как 1 килл. 19-ші орында игрокларымыз Блейд, Лайх, Экзерока, Волф, Султан, как 4 килл. Джахон Кырк, Кингстейм игрока Тапла, Даник Про, Страхсер, как 0 килл. Ньюкет, жігіттер. Конами, Квами, да, арабский, Ниноид. Да, жігіттер көріп тұрсың ғой, ең жақсы игрокларымыз дегенде 21-ші орында жүр ғой. Че там, жанымыз? Так, жігіттер, кетті қолдап отырамыз. 22-ші орында Джасик, Шейх, Лорд, Кинг, ВСФ игроклары 5 кило сәбімен 22-ші орында. 23-ші орында Қарапайым Қарекең, бұл өзіміздің. И по именно өзім командам жігіттер. Так, 1 кило сәбімен. Едіге Гонзо, Мажо, Құралбай. 23-ші орында 1 кило сәбімен. Қазірде экс игроклары Альфа, Мурат, Батасай, Хомшик, 2 килл. КК, Донатер, Олигарх, Азиз, Абде, Како, 1 килл. 5-ші орында. Қазірде жігіттер бізде топ-1, бірінші топ-1-і АК-47 игрокларынан 5 кило сәбіменен өзінің прагымызда жігіттер ақырғы тоқтамай ойнағанына өздері минет-сүйен жігіттер бірінші орын, бірінші мәрте жігіттер. Де құлықсық болады. Так, бізде екінші ойын прагымыздан жігіттер, екінші картасы ID пароль тастап береміз сразу жігіттер. Кеттік шаққан боламыз жігіттер. И оған шаққан болуды қатырасыздар ғой. Так, жігіттер. Сексионлай қылып сәк жігіттер. Easy. Таза негеген ба. Да. Жігіттер, кеттік 80 лайк, easy жігіттер. Сразу басқа жіберек. Уақытты жібермейміз, жігіттер.
Кетіп жігіттер. Фул актив боламыз жігіттер. Максимальный поддержкада боламыз жігітлер. Фул актив боламыз жігіттер. Максимальный поддержка кеттік. Бізде ID бар. Именно көрсетпеймін жігіттер сіздерге. Да, жігіттер, кеттік. 80 лайк болады жігіттер. Изи, сразу тастап береміз ID пароль. Жігіттер, актив болайық. Да, жігіттер, сразу тастап береміз. Ой, шақырмай ешкімді. Епашамай. Ой, инспозы болады да жігіттер. Қайсы команда болғандар? Мен бірде ғой жігіттер, Дима Атамұрат. Да, жігіттер, еурокларымызды көрсін деймін. Да, басқа елдегілер. Да, кетті қолап отырам жігіттер. ID пароль. Да, бізде бар. Мербек көп жүрсін. Ол несінде? Мен қалтамай. Маған ешқандай пайда түспейді ғой жігіттер лайктан. Да, жігіттер, өзіміздің еуроклар үшін. Кетті қолап отырамыз. И басқа елдегілер көрсін жігіттер. Да, бізде сұлылап тастап беріңіздерге. ID пароль. Кеттік. Шаққамыламыз, жігіттер. Кеттік. Да. Ой, сіздер актив болсаңыздар жігіттер біздер деген. Шаршамаймыз. Жігіттер, кеттік қолдап отырамыз. Кеттік жігіттер. Уже 30 игрок жігіттер. Уже 38. Так, жігіттер, кетті қолдап отырамыз, жігіттер, лайк басып отырамыз, кеттік. Жігіттер, өзіміздің еуроклар ғой, бәрі өзімізге керек. Бәрі қаралбай еуроклар жігіттер. Го! Сонда не адам айырыспа? Дима Атамұратов. Қашан адам айырдым? Адам айырмаймыз біздер. Еркін сөйлеп отырмыз ғой жігіттер. Есілікті айыранбасақ. Жігіттер, уже 72 игрок, 75 игрок жігіттер. Дима, азған деп отырсаң, кіре алмай қаласаң. Жігіттер, кеттік актив отырамыз, қолдап отырамыз еурокларымызды. Да, бізде Праг екінші ойын, жігіттер. Әзірде екінші ойын Мирамар картасы. Бірінші ойын деп тұрғанда, екінші ойын мұз жерді алжасып көпті.
досыңда, Роптың досындай келісіп қала қойған екен да. Қияр сыйла жігіттер. Кеттік. Қарапайым қарекең сыйла, Рамазан. Так, отықшы. Так. Бізде, так, уже 93 юрак. Уақытынан алдым басаны жігіттер, ешқандай қарамаймыз. Тоқсан бес юрак уже. Жігіттер уже толды. Тайымыз ба, жігіттер, тайымыз ба. Уже 99 игрок. Нәуілденеміз ба? Конор молодец. Айырған екенсен. Жақсы. Қияршынбай кек. Кек қаққа кигетесің, не қасаң олының? Оны кигетіп не пайда сілерге? Бәрібір орнынан басқа игрок келеді ғой. Да, соң үшін шаққан болу керек. Да, уже толып қалды жігіттер. Басламай тұр. Қаққа кіресен 101-ші оп игрок. Бізде уже карта 100-лік қой жігіттер. 100 игрок толады болды. Менмен қосып шарқылау тұра жақпайдан. Абдымұрат Пырымбетов. Бізбенен бірге. Так. Ха-ха-ха. Так, жігіттер, бәршіге өмет. Жақсы ойын көрсету бәршігізге несіп өтін жігіттер. Сұлу. Шырайлы ойын көрсетеміз да. Бізде уже екінші карта старт. Так, бізде жігіттер. Так, бізде. Инстар Норик. Онами 5 бармақ инскар екен. Және қайсы командамыз бар. Бұл жерде 10 игроклары. Да, түсіріспесен файт көрсететін командаларымыз алып беріп әрекет етеміз, Шотник, бізде Кензо, Морти Софт, және де
Қайсы командар? VCF бар бұл жерде, FS full, бірақ ойыншы руклары Trio. Так, full кіре алмаған. Бірақ қарсыластары FS, VCF. Так. Так, бізде. FS руклары Frozen, Алибек, Money, Dark. Енс капитан. Қос батыр, легенда. Назарбаев капитанмен бірге. Енс руклары және де басы жақта Fight. Пайымына AK-47 руклары. Пайымына қазір топ алған командамыз. Бірақ минусқа ұшырап отырыпты. Алдағы ойынымызда топ ойнай алған командамыз жігіттер. Да, қоймайды ғой бізде топ ойнай алған командамыз игрокларымыз. Как? Норик, Konami, Харекең. Бешбармақ. Қос батыр. Так, Мирон. Так, жігіттеріміз қаяқты еді Fight. The Prince. Да, Норик өзі келін алуда. Да, Қарекеңді алуда. Так, қыржетамды Алихан не істеп атыпты бізде. Так, Енс игроклары Норик, Қарекең, AK-47, Космос. Кинг, Ватаргейминг, ВСБ, Патли, Стрэнджер, Фантом. Вайне, Джаха, 95 игроклары бұл жақта. ВС, как, қандай? VGS Шериф. VGS Шериф. Так, оқылуға негізі VG Шериф, VG Стрэнджер, Баки, Фантом. Ал 95 игрокларына қарсы. Да, біздің топы игрокларымыздың бірі 95 әзірде. Төрткіл районы кланлары. Да, Кинг. Топ игроклар бар. Уайне, Кей, Шериф, Кинг. 95 игроклар жігіттер. Бізде де фул 95 игроклар. Брат, тіншілік мас. Сенатор білән асамны қалып қойыпсыз. Қап қойғаннан қап қоямыз да. Мафия. Сәлем айт, сенаторға. Так. Бізде. Жігіттер бізде екінші ойын қазірде Прак. VG Stranger, Шериф VG деген таза командаларымызда пайда болып атыпты қазірде. Кинг ал не істейді? 95 игрок Кинг жақсы жайласуда. Вообще жақсы жайласқан ғой бұл. Подарка. Excuse me, брат, это тұрды ғой мынау. Как? Және, екі нок Шерифтан. Шерифтан екі нок жақ. 95-тен 3 нок бізде. Да, минус. Дальше. Шер. Окей, қайда. Окей, вообще далеко басы жақта жүр ғой. Қоң сол хабар айтып кетіп жүр ғой анау. Актерлары. Сізге намағала, ол есімі біліп алайын. Сол, бір зат істеместен бір өзім бір жат қылайын дедім. Мафия. Енді кере және қыла жақпан, қылсам бола ма? Сондай. Қарапайым Қарекеңді қылады. Едіге, Мажо, Гонза, Пробай. Бізде қарапайым Қарекең. Да, милли командамыз. Эксклюзив Фиго. Едіге, Мажо. Да, Гонза. Нок қазірде. Ханза. Мажо. Едіге, Пробай. Да, нок. Да, уже минус, как Мажо бар бізде. Гонза, едіге да нок. Ал Мажоны сиялады. Ілхан бұл жақта. Шымбай. Да, Шымбай десе жігіт. Олар сізген мағылы өзіңді біліп алайын.
Маған қылисат қылу шарт емес. Өзім бір жат қыламын. Қаласам. Сал секірок, кейін түсінәлі габірің. Сізарны тілін түсінмеймін. Соны бір кіттай барып қалпақ тілі курсқа барып бір таяламып келіп, мафия. Одан кейін жаз, окей? Онда қиналып отқан болсаң. Қалпақ тілі курсларының номерін беремін, қаласаң. Үйретіп қояды өзі саған. Болмаса балалардың өздері үйретіп қояды саған. Что үйретіп жүріңіз қалпақшанаға. Мен осы қарапайым қарекең. Едіге. Мындай. Так, жігіттер. Секір ағам болмай ма, мафия? Өзім. Так, жігіттер, біздерді қаралпай группалармен прак. Болмайды енді, нонейм олай. Олай деме. Енді, нонейм. Прям өтіп кетпе. Астен, сөйле. Бар. Так, бізде. Едіге. Сеттер алама. Екінші бұқарда бар бұл жақта. Так, КК, инс, 13. Да, едіге уже құтылды. 1 кило бар. Инси руклары бұл жақта. 10 рукларына қарса. 95 рукларды бар бұл жақта. Бір өзі қалған. Шар, кейін көйіне сенген рукларымыз қазірді. Минус жағдайда. Так. Окей. Да, өзі забор. Забор сақлап қалды фантомда. Минус. 95 руклары. Фул минус. Қазірде. Ал, қай жақта файт жігіттер бізде? X-скел, AK-скел. Так, жігіттер кетті. Қолап отырам рукларымызды. X-скел, здесь. Бека, Макака, Рома, скел здесь. Так, X-руклары фул. Инс, легенда. Капитан Қоспатыр қазірде минус. Назарбаев бар. X-рукларынан бірі. Так, Курама, Simple, Sigma, Мирон. Курама кірмеятпан, лобби, қайда ела жапқан десем, жүріпсен ғой ойнап. Ойыншылықлар жігіттер, қазір бізде. Инсилықларына қарсы. Инсті көрек, инс жігіттер мұнда, против. Ойыншылықларына қарсы азыр кеп атыртта, тоқнас кеп атыртта. Кеттік жігіттер, изи. Так, жігіттер, брат, комшик ұғылар тұрма. Аз көрем жігіттер, инсті көректі, инстам көрем. Да, против инструктора Назарбаев, легенда, капитан. Да, Назарбаев, да, жақсы игроктың бірі. Инсті жақсы игрок. Әме игроктарым жақсы жігіттер бізде. Инсті вообще так топ игроктар жиналған. Қазіргі дәрежесі жақсы. Дәрежесі өсу керек, бірақ. Davamlı usul болу керек қой жігіттер ойындарымызда.
16 команда үйде бір Юрок бізде. Фантом, Баки, Стрэнджер, Шериф, Виджи, Стрэнджер, Шериф. Жақсы команда зүзген. Фантом, Баки әмді. Так, инсирулкар. Легенда, капитан Қоспатыр, Назарбаев. Фантом. Жігіттер кеттік қолдап отырайық. Да, ұмытып жігіттер кеттік лайк басып отырамыз, қолдап отырамыз, ұмытпаймыз жігіттер, естіп отырамыз. Да, инсирулкар тарапынан как фул минус. Хомщик, да, Тарас сәлем айтып отыр. Назарбаев, легенда, капитан инсирулкары. Хомщик па жігіттер, біздің топ игрок қой, Хомщик, Виджи, Фари, бізде қызбол игроктарымыз, қазірде Лув, Фари, таза план сияқты. Аура, ойыншы Лорд, Сива, легенд, бізде. Тарас сәлем айтып отыр деген қорқып кеттім ғой мен. Нура, мен қорқып кеттім ғой. Жігіттер кеттік қолдап отырамыз ирукларымызды. Да, ези ғой жігіттер. Фантом, Виджи ируклары. Так, Лув, Фари да жігіттер. Қыз бала болса да жігіттер. Файтқа әрекет етіп атыпты. Баки. Өзі түсіп қалды ғой. Бакидің еш пісте. Инсты неге атпай тұр, білмеймін. Инс мұнда тұр. Стрэнджер, как Виджи ируклары. Да, ол жақта Хомщик. Жігіттер сұрап атқылар. Бұл игрока, экс-игрока, Альфа. Ног жағдайында. Томи әмді Мурат жәрден бере алмайды. Командаластары экс-игроклар жігіттер бұлар. Күңгірт класс ирукларына қарсы. Қазірде уже восстановление болды. Тікленіп алды Альфа. Так, жігіттер, қайсы командаларын фон атыламыз, жігіттер айтып отырамыз.
Террор. Хомчик. Так, және класс игрока Азико. Террор. Суве Кинг бізде. Не. Хомчик. Аз бізде хомчиклар минус. Ё-моё. Арманжитар Бекзат Исмайлов да жақсы инста. Да, инста тұрды көрама. Өзің сол жерден өліп кеткеніңе не қылып тұрсам ба? Так. Арманжитар жақсы. Қарақалпақ села жігіттер Хасин. Да, жігіттер Қарақалпақ села. Қоңырат класс игрока Азико бізде. Террор, Суве Кинг және де классификаторымызды көреміз. Так, Виз, КК, Стрейнджер. 95 игрок Ети Жан бізде. Так. Жігіттер дальше болсақ, қолай игрокларымызда. Жаққа Ети Жан, Моментамори, IP Legend жігіттер бұл жерде. Қандай шоқа помням. Қандай программадан стрим класс кляпсыз. Стрим ба? Телефонда компьютермен бірге қыламыз. Компьютер жәрдемінде телефоннан. И дальше OBS программа ғой жігіттер. OBS студия. Официальный сайты бар. OBS аласыр болар. Бірақ компьютерларыңыз көтеру керек жігіттер. Aura Fari. И настройка білу керек фул. Қиын. Лаура. Лу Фари. Қызарма жігіттер. Го жігіттер қолдап отырайық. Атия Қарақалпақ села жігіттер шатты толтырып тастайық. Да, жігіттер өзіміздің игрокларымыз қане кеттік жігіттер. Шатты толтырып тастаймыз Қарақалпақ села. Как бар ма шатталар жігіттер, қолдаушылар бар ма? Қазірде картамызда 9 команда 29 игрок. Фари Енкес Дима қазір бізде. Енкес игроклары. Давай движение көрсет. Дима бізге. Султан бұл жерде Danger Esport, как Нокос Киберспорт игрока Ақсақал. Фари Лов игрока. Қыздарымыз как Қоңырат класс игрока. Террор Азика. Суве Кинг. Жігіттер барлығы біздің Қарақалпақ игроклары. FS Dark, Money, Алибек, Фрозен. FS, Френтлі сен жігіттер. Да, Қарақалпақ села жігіттер. Давай, ереке ұстап берді. Кеттік жігіттер. Изе, Қарақалпақ села жігіттер. Қалай жағдай бар? Жақсы ғой ереке. Да, көрінбейсің. Не кемейсен, хабарламайсың балалардан. Деп бақыра өлейін ба? Так, жігіттер. Да, Қарақалпақ кәдушін. Да, болды. Да, елі, сорайтын затларын көп ау. Күтте бірінші OBS шықлап көр. Знаете ма, неле, ол базы еді жоға.
Фариди бір екінші аккаунт қой. Қайдан білейін? Жігіттер кетті қарақалпақ сыйла. Вес. Игроклар жігіттер. Әмемізге бір орталық қолдау белгісі қарақалпақ жігіттер. Да, болмаса жақпаса жігіттер қарақалпақ, алға қарақалпақсан десек бол басқаша естеді. Давай жігіттер, нормальный зат табамыз. Қолдау белгісі. Кеттік жігіттер. Біздің легендалар қайда жігіттер? Алло! Хиросима, VG Stranger тараптан. Так, бізде VG Stranger, Ярка, Хиросима, Нокос, Айназар, Конор Макгрегор, алға қарақалпақ саған. Давай, жаза беріңіз жігіттер, қолдасаңыздар болды. Қарақалпақ сыйла жігіттер, кеттік давай, басамыз. Жігіттер, кеттік. Давай жігіттер, толтырамыз. Stranger, VG. Айназар бізде, Ярка игрока, капитаны менің бірге. Да, Айназар капитан, как Нокос бар бұл жерде. Айназар демес айын. Го жігіттер. Бізде Конгр Кланс FS. Го жігіттер, қарақалпақ сыйла деп жазу қиын мәне жігіттер. Бір-біріңізді қолдап білмесіздер мәне жігіттер. Ой, шеттен кеп қолдамайды ғой жігіттер біздерді. Өзімізді жігіттер бір-бірімізді қолдаймыз. Одан кейін жігіттер шеттен қолдау болады. Шеттегілерді хайран қалсын көрсін бізді. Игрокларымыз бір-бірін қолдап атқалар жігіттер. FS бізде full friendly sense, Оливек, Money, Dark. Так, Мама Ньютоп, Content Maker, Swatch, Самурай бізде. Го жігіттер, қарақалпақ сыйла. Мама Ньютоп. Не істейді, ерке игрокларына қарсы. Бұл жақта FS игроклары да бар. Го жігіттер, қарақалпақ сыйла, қарақалпақстан сыйла. Қарақалпақ номер 1. Және де жігіттер. Мұнда ерек актив қазірді, және де Фрагер күнделікті актив әзірде. Ақыры уақытлардан бастап. Қарақалпақ номер 1. Ой, ерке кеттік давай жігіттер, қарақалпақ сыйла, Ербол Амангелдиев. Қарақалпақ сыйла, Руфат Базарбаев, Фрагер де, қарақалпақ сыйла, го жігіттер. Так, бізде. Жігіттер, лайктан подписаться, каналға ағза болудан ұмытпаймыз жігіттер. Біздерді таздан келгендерде бар жігіттер, бар шега, ассаламу алейкум. Ендіге батқалар жігіттер. Қолдап отырамыз. Біздер осы жердеміз жігіттер. Да, кеттік. Қолдау жігіттер. Қарақалпақ сыйла. Қарақалпақ сыйла жігіттер. Да, ерекше сыйла. Да, Жандос Ажыбаев. Бізде. Да, алға қарақалпақстан дегеніздерді болады жігіттер. Мен сыйла. Да, Кулукан Камалова. Сен сыйласан, да, VG таза кланба. VG таза клан ұқсайды. Ұлыбек Рапатинов. Оларда игрокларын таниман. Таза клан дүзбаған. Фул елі көрмедім, бірақ составын жігіттер. Құтылып алсын таза клан болса да. Надо сураттан что там? Жалын Құрбаниясов. Да, жігіттер, қарақалпақ сыйла. Кетті қарақалпақ сыйла. Қарақалпақларға бермең баға. Себебі олар бейбақа. Да. Ой, әне ғой қолау деген, тазасы. Бұл жерде минус скват уже. Так, бізде файттың көкесі 5 команда. 5 команда 13 игрок. FS игрокларына ақырғы игрок. Dark, жігіттер, FS қолаушылар қайда бізде? Бұл жақта 3 игрок. Дегенмен, ал енді өлдің ау. О, минус. Чоза. Кок, Самурай, Свальд Вольф, так. Ой, Дарк, жігіттер, міне ғой сіздер қолап отқаныңыздан кейін қызық моментлер. Еркі бізде топқа таласады қазірде. Вис, КЗ, КК, КС. Так, 4 клан юртандан жүзген команда бол.
Сувекинг, қоңырат кланс игрока Азико, террор. Бізде еркі игрока Нокос, қоңырат кланс игрока террор. Азико Сувекинг, так. Эфис игрокларынан бір игрок қалды, 4 команда 10 игрок. Жігіттер, әзірде картамызда. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Тана жергі братан. Қалай өзіңіз жақсы ма, дұрыс па? Да, жақсы. Так, қаракек сала, жақсы. Бекзат Исмаилов, да, жігіттер, кеттік Қалпақстан села. Фрагер Дияттан еді бұл қолау. Бекзат космос сыйлады. Бекзат космос сыйла, жігіттер. Братан, бәрі сіздің арқаңда Қалпақ сыйла. Яғы, жігіттер, менің арқамда емес, бұл иманы сіздермен бірге, жігіттер. Ербол Амангелдиев. Қалпақ сыйла, жігіттер. Кеттік қолап отырамыз. Герокларымызда. Ой, мен шаршамаймын, жігіттер, қолаудан. Так, сіздерді, жігіттер, бір ауыз сөзбен дәлше қолап отырамыз, жігіттер. Так, бізде Қарабақ Кибер Спорт арнасы да қазақша болып кетейін ба? Сувекинг. Командаластармен бірге қоңыр кланс игроклары, яркы игроклары бар. Айназар, Нукос. Да, жақсы ойын күтуге болады. Арзетін игроклар қалды әзірде. Толға Қарабақстан сала жіктер. Да, Толға деген тек Қарабақ сала деген жіктер. Ол да басқа жақ атмен деген Фрагерс Диятта. Да, бір оқпенен екі деп қатет яқ. Бір магазин оқпенен екі нок. Айназар еді бұл. Яркий игрокалары. Так, капитан, Айназар. Жігіттер, кеттік, лайк басып отыр, қолап отыр. Жігіттерімізді, жігіттер, кеттік. Изи. 110 лайк қалыптасақ, жігіттер, сразу. Қоларымыздан келет, жігіттер. Да, қоларымыздан келетін, жақынарда тез болатын затларын айтамыз, жігіттер. 110 лайк, сразу, жігіттер, кеттік, жігіттер. Изи. Айында вишандама, КК Донатер, КЗ Макс. Бізде әзірде. Айназардан. Келемі. Редбак, кешегі әрпіні айтып көрсе, сол боламын. Еренгел ойлайсыңдар ма? Жандос, ана неде сен ба жазған? Яғы, ондай болмайды ғой, өте алмайды ғой. Тиктокта біздерді аккаунт бар, ол кезде сояқ рауыздан бітсе, сояқтан сеп беремей ақшы ма, Жандос? Как маған жазып қойы бер. Мен Жандос па десеш, қайдан білейін? Естілеп қалам етме, жаңа как сенен басқа ешкім айтқан жоқты, олай деп поимын тап сен айтқаныңдай. Тиктоктан сеп беремей поимын өзінен ақшы ма, өзгеше студент. Кеттік Қарақалпақ сыйла. Да, жігіттер, Қарақалпақ сыйла жігіттер. Батыс жақтарға да айтып тұрамыз. Дем, көрініп тұрды, бізге бірақ оған көрінбек жігіттер. Так, дальше оттуда весь игрока. Қоңыр класс игрокларда подарок емес. Көрдік, бірнеше мәрті топ-1 ала алды оларда. Да, жігіттер, 110 лайк болса, ID тасап берем жігіттер, сразу. Кетті қолап отырамыз. 3 команда 8 игрок, қазірде картамызда. Ко жігіттер, 110 лайк болса, сразу ID. Күттірмейміз жігіттер. Серьезно, жігіттер. Кетті, қоларымыздан келеді ғой. Азико, террор, капитан. Жас елі, вообще сіздер ойлағаннан да кішкентай жасы жігіттер. Қандай дивизионы, қандай реакция. Да, қаншама кішкене игрокlarымыз жігіттер. Да, жастарды көбейіп келешек жігіттер, да. Да, террор. Килл алды, Донатер. Дальше. Жандама, весь игрока. Да, нок, террор қандай шығып беті алды жігіттер, көрдіңдер ме? Ақырғы игрок, Донатер. Да, және нок. Да, жігіттер, 3-ші нок берсем, фул сквад. Да, уже, да, Азико, террор. Да, қызы Багдад бұл жақта екен 3 нок бере алды, террордың өзі жігіттер. Болды, Жандос, так. Сен өзіңе ма? Да, вишандама как нок. Жігіттер, 3 команда. Қоңыр класс игрока террор, капитан. Бұл жақта яркий игрока Айназарда бар капитаны. Багдадта подарок емес. Қалпақстанда да киберспорт розаны берсін. Да, Розаны отыр ғой уже.
Да, біздер соң жолдам жігіттер өзгеше студия. Рахмет. Қарпақ сыйла. Да, Қарпақстан сыйла жігіттер, Қарпақ сыйла. Фрагерді яттан. Да. Так, екі команда қалды жігіттер біздерді. Багдад минус қазірде. РК, да, қазірде қинап қояды. Біз білеміз, террорға сенеміз. Кішкентай бала ғана жігіттер. Еще капитана Куңғырқлан игрокының. Террор. Гу жігіттер. Киберспорт Каракалпакстан. Бізде игрокларымыз. РК, Волбес, Куңғырқлан игрока. Террор. Да, қинап қояды біздер игрокларымызды. Да, қинады. Адюр, қинады. Айназар мен как. Ну кос, жігіттер. Оған да офт бар болғаннан кейін жігіттер. Емес, террорға да. Біздерде жас игрок, таза игрок, жігіттер. Так, соған қарамай. Қоңырқлас игрокқа қаншама киллер берді. 8 килл сәбім екінші орында тұрды еді. Өзбек сыйла дейді оға Шақ мұрза. Сен адасып кеп қалдың. Сен оянып кет бар. Бір қарасан сенатордың стримінен шығып бар кет бар. Деп қойды. Шақ мұрза сала қойдың деп. Сен басың ауырып атыр сала қойдың. Сала қойдың. Қай затын қай сабын білен білмей алды ба. Қарылбақ сала жетір. Кеттік. Микр шала болып тұрды. Да, микр шала болып тұрған жоқ. Жігіттер, неге шала болады екен? Микро шала болып тұрған жоқ, жігіттер. Да, болды ма? Микро слабый емес. Бір жақта өшіп қойған екен, бір жақта настройкілемеде мұнт кетіп жігіттер. Микро слабый емес, нұрлы бәй. Олай демесе, мен микрофон өкіліп қолады. Жігіттер, кет қолап отырамыз. Микро шала отыр. Да, Бекзат Исмайлев айтқаның үшін рахмет. Кеттік жігіттер. Қалайсыңдар? Құрбанбай Камалов жақсы, жігіттер Қарпақ сыйла. Да. Жігіттер, қолап отырайық игрокларымызда. Кеттік жігіттер, 120 лайк сразу жігіттер. Байрақтың орнын ауыстырып қойың. Да, орнын алмастырамыз. Қалай, байрақ жебіліп тұрсын ба? Өзгеше студия. Да, елі, және мәрте өзгереді. Тез өзгертуіміз керек. Да, уже адамның мынандай алшық кетеді жігіттер, бірдей зат көре берсе. Да, өзгеше қыламыз біздерді сен атын құсап. Крайзи 24. Да, Крайзи. Не зат ол. Жігіттер, 120 лайк. Сразу жігіттер, прак қайттан бола ма? Да, болады елі, алдымызда елі фул 2 карта бар. Қалесеңіздер 3 карта болады және. Әзірде 2 картамыз таусылды жігіттер. 120 лайк болсын, сразу ID пароль тастап береді. Қалай бұлай жігіттер, кеттік Мен салу қанша постоянныйға біздерде елі сатылмайды. Да. 2 минутта кіріп үлгер алсаң үлгергенің таңатар. Да. 2 минутта кіріп үлгер алсаң сенікі. Жігіттер Қарақалпақ сыйла. Кет қолап отырамыз. 120 лайк қып тастаймыз. Біз бұл жерде таныстырып отырама деген жігіттер. Да, және 3 карта болсын. Да, сіздердің қолауларыңызға байланысты ғой жігіттер. Біздер всегда әрдайым жігіттер тайымбыз. Да, біздер шаршамаймыз, сіздер қаншалық қолдасаңыздар жігіттер. Эмоцияларымен чөтке басқарап, қолдан келгенше жігіттер. Біздер постоянно неғыла жақпыз. Көр шамаң жетсе, мен саған айтам атқанша екен. Таңатар телеграмға жаз. Так, яркируклар. Нукос, Айназар, Хиросима, Зико. Как бізде 11 килл есабыменен топ-1 еркі Волбес игроклары. Қазірде Нукос, Айназар, Хиросима, Зико. Айназар басшылығында еркі Волбес клан игроклары. Жігіттер, да, қолаймыз жігіттер. 120 лайк, изи, сразу ID пароль. Кеттік жігіттер. Өзіңіздің қолауларыңызға байланысты бұл жерде. Лайк арқылы жігіттер білдірсеңіздер болады. Сол именно
қаншалық қолдау бар екен білеміз. Қарапайым игрокаларын қолдап отқан. Шеттен келіп қолдап кетпейді. Өз-өзімізді қолдаймыз жігіттер. Кеттік. Одан кейін дәлше қолдау басқа жақтардан болады жігіттер. Қоңырат класс игрока Азико, террор Сувек Кинг. Қоңырат класс игрока террордан бұл да капитаны. Жас оғада, сіз ойлағаныңыздан да әдеуір жас игрок. Қоңырат класс игрока террор. Да, ойнап көрсеңіздер болады жігіттер. Жақсы игрокымыздардың бірі. 13 кило сәбеменен Қоңырат класс игроклары топ 2. Қоңырат класс игрока террордан 8 кило. Менімше ең көп кило сол игрокымызға тиісті қазіргі ойында. Донатер КЗ Багдад Вишяндама КС Макс. Бұлардан 2 кило команда есабында жігіттер. РК топ 1 тағы бір мәрте көрек. Да, көрек жігіттер. Қане, РК топ 1 алып кетеміз дейді ғой, және жігіттер смело дейді ғой. Қақта біздердің басқа командар. Әмеге сәлем, YouTube космосты пароль қай жерде тасынады. ID пароль жігіттер. Пойымына қазір YouTube каналымызға тасалынады. Біріншісіне сразу 30-40 уже толып кетті ма? Сразу телеграмға тасалынады. Телеграмда да бізді бақылап қарап отырғанларды бар жігіттер. FS Frozen, Алибек, Dark Money, Friendly Sense игроклар жігіттер. Бұларда жақсы кел алған. 4-7, 5, 12 кел есабыменен жігіттер. Қайсы каналда? Да, каналда. Телеграм жігіттер. Одан кейін жігіттер ең арзан юз сервис бізде. Қарақалпақстан, как Өзбекстан бойынша да жігіттер ең арзан юз сервис. 53 мың сомға РП 376 юз түседі. 780 юз 106 мың сомға, 2175 юз 256 мың сомға жігіттер. Да, 209 мың сомға 1500 юз түседі жігіттер. Алсаңыздар болады. Бұл жерде біздер таныстырып атам етем жігіттер. 120 лайк болса сразу ID пароль жігіттер. Так, 5-ші орындағы игрокларымыз КР Маман YouTube командаларымен КР Қарақалпақ, Самурай, Суат Вольф, Кэп Шахтима. Так, 5 кило сәбімен 5-ші орында бұл игрокларымыз. Да, кило алған орында мас бұл жерде. VG, таза игрокларымыз. Фатуртин игроков Фантоммен біргелікте. Стрэнджер, Шериф, Баки, как 11 кило жігіттер. Стрэнджердан 6 кило. Так, Дима, НКС Ақсақал, Конор, Султан, как 8 кило сәбіменен 95 игроклары, Етежан, Жаха, IP легенда, Момента Мори 5 кило. Сава легенда, Луфари, Аура, Лорд, как 1 кило сәбіменен 10 лордтан. Назарбаев, Инс легенда, Инс капитан, әмде Инс Хоспатыр, Инс игроклар, жігіттер біздер тоқи командамыз қазірде 6 кило сәбімен 10 орында. Қалып кетті. Егіз игроклары Мурат, Альфа, Томи, Хомшик, күнделікті актив игрокларымыз әзірде килсыз. Әттең 11-ші орында. 11-ші орында Жасик не болды? Контент мейкер что-то. Жасик, Нокос, Бо, Шейх, бұл VCF жігіттер. VCF игроклары жігіттер. Қалайсыз жақсы ғой? YouTube космос что-то көрінбейсің. КСЛ-да Қоңырат класс игроклары. ID пароль тасайын. Такыр Кинг. Да, жігіттер, ID пароль тасаймыз. Именно сіздердің қолдауларыңыз керек. Сіздердің қолдауларыңыз болмаса ешқандай программ болмайды жігіттер. 120 лайк болса ID пароль сразу тасап береді жігіттер. Го. Да, жігіттер, кеттік, актив боламыз. Акс игрокларынан Рома, Макака, Бека, Скилл. Как 0 кило сәбімен 13-ші орында. 14-ші орында 13 игроклары. Кензо, Шотик, Морти, Софт. Как 0 кило. Сигма, Курама, Симпл, Мирон және бір 10 игроклары. Килсіз 15-ші орында қалып кеткен. 16-ші орында Ханзо, Софтер, Шымбай, Ілхам, Смокер, 7 кило сәбіменен. 17-ші орында Қарапайым Қарекен. Да, қиналып отырды формаға көру. Оғада қиын бұл игроклар үшін едіген Гонзо, Мажук, Құралбай. Да, олд команда бірақ жігіттер. Так, 1 кило сәбімен едігеді ол да осы команда салында. 17-ші орында, 18-ші орында 95 игроклары Шар, Вайна, Кей, Кинг. Да, қолаулылардан өз алдына қолаушылар бар командамыздардың бірі. 95 игроклары 2 кило сәбімен 18-ші орында. Да, кейін карта. Да, жігіттер, кеттік. ID дейді жігіттер. Давай 120 лайк. Сразу ID пароль жігіттер. Құрбанбаев Камалдин. Нұрлыбай Қарекен ID. Да, YouTube космос бар болсаң бұлар. Болды. Аманезов, FS Шақа 1 кило сәбімен. Бұл жерде Темов Қантес игроклары. Күнгістен игрока табылымен бірге. Балтасай, Цеза, Саны Самес дес игрока. Цеза, контент мейкер жігіттер білесер. Цеза PUBG десеңіздер жігіттер. Канал шығады. Кеп қолап отырамыз жігіттер.
Каналына кетіп өтіп подписаться басып қойсаңыз да болады. Цеза Темов Фантастик игрок. Бұл жерде 10 игроклар және бір командасы 10-21 орында. Нилу, Nexus Пахан, Мерси, Simple 10 игроклар және де келсіз оларды. Такшым 2-ші орында. Енс игроклары Норик, Карекин, 5 бар, Мак. Да, мәле таған бой. Konami. 4 келді мен 22-ші орында қалып өткен. 23-ші орында. Ярка, так және бір составы. Иска, Успа, 95 игрокмен бірге. Ярка, Ринат, эксклюзив игрокмен бірге. 1 килл. Ой, сондай состав үшін жігіттер 1 килл ме? Starflix, Star Серік, 95 Жамбек, как 0 килл 24-ші орында. АК-47 Бек, 95 Алихан, АК-47 Космос, ЗЗ Принц. Көрт бір слайға жігіттер практа өзі бар. Да, дейіп бары жігіттер. Кет жігіттер. Да, жігіттер, пайымында юлқарымызды қолап отсаңыздар ғана ID пароль салады жігіттер. Так, 25-ші орында жігіттер қандай команда? АК-47 пайымында бірінші мәрте топ 1 алды. Сразу 25-ші орынға түсіп қалды ғой жігіттер. Екінші картамыз жігіттер қазірде. Тазатан Лаш Мейірбек Ұзақбергенов. Да, жігіттер, сіздер иманды қолап отсаңыздар, пайымында қазір екінші карта ашылады жігіттер. Кейін карта қандай? Қазірде 2 карта тосылды. Үшінші картамыз бұл Эрангел картасы жігіттер. АК-47 Бек, Алихан, Космос, Принц. Да, АК-47 қазірде 25-ші орында жігіттер. Топ 1 алу қиын оғады. Топ 1 алу аңсат жігіттер. Просто так, ұстап қалу қиын жігіттер. Да, ұстап қалу керек өзіңдер. Қиыншылығы бар. Еркі юрттары 1-2 күн аманы ғой. Еркі командасы топ 1 және де алды. Қазірде еркі командасы 11 килл есабымен топ 1. Да, Көңір кланс игрокларды хақлы еді. 13 килл есабымен да, екінші орында Көңір кланс. Жасы игрокларымыз. Көңір кланс игрок ең көп килл игрок 8 килл есабымен. Да, где ID? ID, пайыманы сәр қолап отсаңыздар ғана жігіттер. Поддержка болғанда ғана жігіттер ID парольді салып береді. Так, қолау жоқ қазірде актив. Пас жігіттер. Кеттік жігіттер. Қарбақ сыйлай. Толтыртпас, жігіттер. Эрангел, да. Қандай карта жігіттер. Да, жігіттер, бәрі сіздер именно өзіңізге байланысты ғой. Қандай карта болуға. Ойбай, нұрлыбай. Қатырасын ID. Ой, оңғар, мына жігіттер қарау бақ сыйлады ең. ID. Как қолау жоқ қой жігіттер. Как содан кейін жігіттер. ID пароль тасалмайды. Уже ашылған жігіттер. ID ғой. Да, жігіттер, бұл жүгіма. Қайып болсын.
Да, жігіттер, қолдасаңыздар ғана болады. Лайкқа толтырып тастайық, жігіттер. Да, қарылпақ сыйла, жігіттер, толтырып тастаймыз. Қалай телде ойнайсыз? Телефон біз компьютер ғой, жігіттер. Қарылпақ сыйла, да, жігіттер, да, жаңа өсеніске келдің, жігіттер, давай. Қарылпақ сыйла, и лайклардан жігіттер толтырып тастаймыз. Ой, зор, жігіттер, кеттік, қарылпақ сыйла, қарылпақсан сыйла. Ой, мынау өлтіреді Нұрлыбай. Қаратау сыйла. Так, жігіттер, кеттік давай. Лайкларды да ұмытпаймыз, жігіттер. Так, жігіттер, кеттік, қолдап отырамыз. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Га, жігіттер. Да, жігіттер, ой, қарылпақ сыйла, да, қарылпақ сыйла. Ой, Нұрлыбай. Да, жазың, положи ғой. Болан сенға. Га, жігіттер, изи, жігіттер. 150 лайк қыламыз ба, жігіттер? Да. 120 лайк қыламыз ба, жігіттер? Да, музыка тайм. Кеттік, қолалайым, жігіттер, еуропарымызда. PUBG чатыңды оқып жіберсе, не жібердің PUBG чатты? Жігіттер, кеттік, изи, да, қарылпақ сыйла, молодец, как. Ой, сіздерді толтырады екенсіздер ғой, жігіттер. Да, души. Кеттік, жігіттер, как? Да, айырдыңыз, жігіттер. Да, көп күттірмейміз, кеттік. ID пароль, да? Едіге, қайдасыңыз, как? Жігіттер бізде. Смотрите, қайда? Да, жігіттер, как? Друзья, как толып отырып жігіттер, қабылдаймыз арқайын, да? Ой, қарылпақ сыйла. Айырдың, Нұрлыбай. Да, сыйла, жігіттер, кеттік. Аккаунт осы жерден көрсетіңдер, машиналарды, киімдерді ербол.
Біз бір ашқа қайда. Ой, жігіттер, кетіп қалармыз, тыныш отырың. Да, ол нысанға не жоқ, әңгіме жоқ. Опасный заман болып кетті ғой. Нұрламай. Патчинги сен де өлтіріп біздің. Мен кірсем бола ма? Неге сен кірсем болмайды? Қарпақшы жазып тұрсың ғой, кіре көрші. Так, біздің врачка қайда? Толмай қалдық қой. Жігіттер, қолуларды тоқтатпаймыз. Қазір қой жігіттер, қазір басылаймыз. Олар қашан төменде болады. Ой, стрэнджер. Ұқып қана ғой. Синий отса. Жігіттер, қарылбақ села. Easy жігіттер. Мызе. Давай, иди. Давай, жігіттер, да? Как уже бізді тайын hazır. Брат, қашаннан бері стримдегі тұқпасыз. Қайдым, как бір ай болып қалды. Бір айдан өтіп кетті. Ортада 20 күн қылмай қалдық та жігіттер стрим. Солай. Фрези Юсы дешевле, номер 1 сервис Юсы. Уй-уй. Ой-ой, саған как. Жақын шымен тосып қалды как сіздерге. Саған, Фрези. Саған билет әперейін деп. Бізде ғой Юсы сервис номер 1. Жігіттер, Өзбекстан бойынша. Үйреуші мұсың майарып бар. Брат, друзья, қылдың да, жігіттер. Бұл каналымызда, телеграм каналымызда бәрі бар, жігіттер. Үміт, жігіттер. Да, уже, қазір. 130 лайк болсын жігіттер. Кеттік. Заряд бітті. Го, жігіттер, да, общение қуатсақ жігіттер. Поименно, общение қуатқан уақытта жігіттер. Дауыс бармайды. Қазір жігіттер ID пароль келеді. Го. Шақалар білет қалай көретінді,
Зайбал берші айди болмаса ашып көрейік. Окей. Кайф болды, окей. Кей деген кайф ғой. Дубайға жіберейін бе, кей? Жігіттер, кеттік лайк басып қолап отырамыз игрокlarымызды. Сразу. 130 қылып жіберейік лайкларды, жігіттер. Уж қарап отырмыз ғой, сонша игрокты, жігіттер. ID пароль сразу, жігіттер, мында тұр ғой. Мында. Көрсетпеймін болмаса, жігіттер. 130 лайк болады, жігіттер. Кеттік. Гоу! 130 лайк, жігіттер. Сразу ID пароль мында тұрыпты. Да, ешкім шақырмай братан. Го, жігіттер. Го, кеттік. Біздің легендалар қайда, жігіттер? Донат неге сленбейді? Сленіп тұр ғой, неге сленбейді? Го, жігіттер, 40 адамнан 5 лайк шықпай ма, жігіттер? 40 игроктан. Давай кеттік, 130 лайк. Сразу, жігіттер. Го, Stranger, адушешсің, как білемін ғой сені. Қазір ID пароль, мына есеме шақта кеп тұрыпты, сразу көрінеді, жігіттер. Мен лоббиді отырыппын ғой, жігіттер. Кеттік. 130 лайк болады, сразу ID жігіттер көрінеді. Кімдер баң ID бар? Өзім тастап беремін, космос, қазір. Го, 1 лайк. Да, кеттік, ма жігіттер сіздерге. Ой, жанларым жігіттер, кеттік. Ма, ID пароль. Мында көрініп тұрыпты. 428-72 кило. Кеттік. Өзің жанлар қайықта. 8-72 кило. Го, жігіттер, сонша бізде күтіп тұр ғой. Да, мында жігіттер, мында. Тез кіреміз жігіттер, оғадақ. Қолап кетеміз жігіттер, игрокларымызды одан кейін жігіттер. Так. Пароль бар, білесіздер жігіттер. Да, жігіттер, easy. Easy. Жігіттер, кеттік. Ерангел картасы жігіттер бізде. Баки шығар жібер. Қос батыр, братан. Баки. Наулден екейік. Жігіттер, уже 95 игрок, 94 игрок бізде. Да, ребят, сламай тұрсын. Қайдем? 1 минутқа бам беріп жіберді. Да, Цеза, қой тұр. Бар пайдасы шығады, Цеза. Енді қинау, Цеза. Аяғау. Үлгермеймін ау. Көр қана үлгер алсаң. Үлгер алсаң, көр қана 99. Так, жігіттер, не ол кик. Ешкім кик болған жоқ. Орында ашып берсін 23 слотты.
Оран кик қылдыңыз ға. Оран білмеймін жігіттер. Көрдің бе? Сеза, сен қиын ау. Қайсыны ашады ау, білмеймін ғой. Өзі барсаң ба, Сеза? Ай, яғы, Сеза, келмен бірге чатта отыра ба? Сеза? Дымалай жоқ зат ол. Вообще тагілай жоқ зат ол. Жігіттер ай қалғалар қолап отыра үйрікларымызды. Дүре шаққан болу керек қой, жігіттер. Сеза, кетті уже бір ойын. Кеттік жігіттер, басылай көрсін. Да, бәрібір үлгере алмайсың, бәліп көре алмайсың. Нәулине. Ой-вай, мынаны қара. Макакай шығып тұра ғой. Көр, Сеза, өзіңнен көр. Көр қана, Сеза, өзің. Үлгер алсаң. Ондам адам, наблюдение 10 адам. Көрсе көре қойсын, наблюдение. Наблюдение мен жұмысым жоқ. Болды, басылай бер. Наблюдение бәрі кек болды. Мен наблюдение кек болды. Жігіттер қызық болды, басылай бер. Кек қылма, ешкім кек қылма, макаканым кек қылма. Басылай бер. Наблюдение бәрін жазылып сада. Кеттік жігіттер бәршеге өмет та. Ешкім кек қылма. Наблюдение бәрін қып шығарды. Да, ешкімге зияным тиген жоқ жігіттер. Сезадан басқа. Наблюдение 10 адам көріп кетті жігіттер. Давай жігіттер 10 адам ке чатқа жігіттер. Келіңдер, қолап отырамыз үйрікларымызда. Қаяқты жүгелерімізді айтады ғой да. Қызық болады ғой жігіттер. Так, жігіттер, уже дайын ғой. Так, ребят, ютубтан стримді неден бастасақ болады? Стримді бір телефоннан қыла аламыз ба? Или компьютер керек ба? Маслихат берің. Батасай. Қойымына телефонын қандай сен? Соған қарай ойды ғой. И сенде обязательно Wi-Fi болу керек. Батасай. Мобильныйда қылу үшін как сен басқа елде болуың керексің. Именно Өзбекстанда емес. Жібердіңіз. Да, и вот. Қарапақсылар патчинки айырып атсын, сен молодец. Брат, неге шығарып жібердіңіз? Ербол, Амангелдиев, ешкімді шығарып жіберген жоқ жігіттер. Ешкім шықпады, көрдік міне. Ешкімді шығарған жоқ. Наблюдениеде отқан болсаң шығарылдың бұғаны. Ешкім шығарылмады. Жігіттер бізде. Не қалар, бро. Так, excuse me, бро деп. Лухандар. Лухандияр Базарбаев.
саған билет береміз Субайға. Қош сау бол. Ешкімді біліп шығарған жоқпыз. Samsung A33 5G. Да, сенка тек меня же кикнули. Дені сау адам ашсын. Да, ауырасың ғой, Дамир. Как, білмеймін неге кек қылған сені. Аха, қолдап отыр енді, ауыры. Как, келіп не қылар бірақ, тыныштылық қой. Дауыс шықпай қалды. Дауысты өшіріп қойдық жаңа. Аз ғана. Как секундтар үшін. Сірәнде барма көріп та. Аудиш болғаны менен Өзбекстан ба? 500 жоқ қой. 500 жігіттер атына ғой. 500 не қасы. Көтші как. Нормально шықсаң өз соңы жетеді ғой. Одан артығы керек жоқ сіздерге. Еле ары бері. Ой, именно Өзбекстанда жасайтын болсаңыздар. Да, еле. Үшінші әуелі технология келген жоқ қой. Азырда екінші әуелі тәжіміз. Соңы өзін пайдалана алмайбыз, как еле YouTube басқызады, бәрі алмаса дейін жігіттер таза неге. Еле тез басқа елде өту керек. Біздер қашан өтеміз? YouTube-ларға жаңа кіріп келіппіз. Так. Отырдан басқалар. Ой, әммес шығып кетті. Ербол Амангелдиев. Главный Бесфа. Да. Сосын қабылайсың ба? Абылақ нежді қабылайым жігіттер. Сеза солар. Да, сезаң бәрі жігіттер. FS, VCF, VCF дейді ғой. Жиырма команда 95 игрок, 25 команда фул ғана жігіттер картамда. Excuse me, bro. Your skills. Сондай ма, да? Зор, братан, негізі. Яқы, өзің зор дейді ғой. Тымас көпкен olsun. Black Ninja. Қосамыз, еле бар ғой жігіттер. Сразу қош өтіп, ол не қызы қалады. Да, дальше басайық. Қолай жігіттер. Рекеш, рекеш қотпыз. Сразу ғой жігіттер. Шейх бізде қосы. Мен азыр дәлізін момент қосып алмаймын бәрі камера. Жігіттер, бірақ біздер тайын. Қаншама стримерлеріміз тайын ізімізде жігіттер. Да, тайын. Вообще так, тайын стримерден как елеп. Кіттай. Минус жағы, Wi-Fi жоқ. Сеза өзің барсың ғой кесей, Сеза жазып отсай. Сеза деген немес бар жігіттер. Сеза PUBG. Жазсаңыздар шығады жігіттер. YouTube каналда бар. Қолап отсаңыз болады. YouTube-қа Сеза PUBG десеңіздер бұл қарпы контент мейкер өзіміздігі. Ол да стрим баса деле жігіттер. Бәрі қолаймыз игроктарымыздың. Пайымын осы каналдан шығып жігіттер стримерлердің бәрі. Жоқ. Қолдан келгенше қараса жігіттер бәрі шығады. Бәрін қолаймыз. Сіздердің артыңызда жігіттер. Қолап отсаңыздар, қарпақ салады отсаңыздар жігіттер. Болды ғой. Easy ғой. Lovely ғой. Бір өзі қалды. Қолда арбалет. Легенда болғысы кеп тұр бұл игрокымыздың. FS. Оны қазірде командаласына жәрдем бере алмайды. Минус қазіргі жағдайда. Dark Frozen Алибек. Как игрокымыз. Винсия Шейх. Кейк. Қарекен қазірде. Жігіттер, елі алдымызда 2 карта бар. Так, Шейх. Какай емес деп ойлаймын, мен бірақ өзім істем қыламан. Активті көтеріп, веб-камераны қосатын едім. Қалайсында, мен бірақ өзім істем қылсам. Да, жігіттер, актив болсаңыздар. Менің қазір мән қоласаңыздар сразу қайын бас жігіттер. Уже веб-камера барлық заңдар. Шейх. Дальше жігіттер. Качество барлығын көтереміз жігіттер. Официальный как турнирлерін қылып бастаймыз игрокларымызбен бірге. Ойымына қарылпа игроклармен бірге. Еще жігіттер. Отвечаю. Өзбекстан стримерлерімен ұлыма араласпаймыз.
өзбек стримерлер болып отырсаңыздар. Басқа жақтармен араласайық, Қазақстан, Қырғызстанмен араласайық, Россиямен араласайық. Иә, Өзбекстан стримерлермен жігіттер. Ешқашан араласпаймыз, жауап береміз. Қарекең Рока. Қарекең, екі. Олармен байланысты. Қарсы болайық. Түргеймін болмайықпыз. Түргеймін. Так, бұлар VG ұруқлары, Phantom Stranger, Баки, Дава. Өзімізден шатыр, қайта өзімізден қайт. Ана арқасында көтерілді, мына арқасында көтерілді. Ондай көп керемет. Ой, мына өзімізден шығамыз. Мурат. Өзімізбен қолаймыз. Жігіттер, болсақ болайық. Көтерілмесек, көтерілмек қалайық жігіттер. Сіздермен болғаным жақсы ғой. Не қыламыз жігіттер, Мурат. Көтерілмей қалып ақ қояқ. Ешқашан өзімізден айырылмаймыз. Лайк басқалар жігіттер, лайк басып жаңадан келгендер жігіттер, жаңа жұмыстан келгендерді бар. Байланысымыз жоқ. Раз сені общение қыламыз. Көрек. Жігіттер, біздерде қанша үйректарымыз бар. Қолап отырсаңыздар болады. VG Stranger 777 деген рухымыз бар. Минус арт тарифіне. 13 жылдары. Команда боласы. Жігіттер, біздерде қазірде ұлма модерлеріміз актив емес. Қолап отырамыз жігіттер үйректарымызды. Жігіттер. Да, блядь, нельзя. Так. Так, нельзя ошибся, да? Так. Мурат. Альфа. Так, помжик, то мои эйрлары. Так. Ярко. Лиско. Кап. Тапа. Стем рука. Чуза, кегімен қасыма келеғо жазик. Ай, не болып қап жазик. Ойын көреміз бе дедік сені? АК-47 қазірде. Бірінші картамыз топ-1, екінші картада Ярко командасын топ-1 көрдік. Үшінші карта қазір жігіттер болып атыпта Дали Мамед. Да. Дегенде болайық біздер өзбек стримерлерді нефес өзбектілер біздерді қоласын да жігіттер. Болды ғой. Блогбек тұрсайтында. Жігіттер. Ешқашан кірмейміз көтіне. Отвечаю. 09 Легион 09. Так, және де. Инс. Шотник. Мала. Инс қоспатыр. Ильхам. Как. Ваш смотр. Да, яркий иско. Дальше пойдет. Так, ол жерде ескі яркий вот. Қосылсақ қотын ашады. И қарасаң ішіне өзбекше. Да, и чё? Мелбет анамына как тастамамыз еді, ондай қарсымыз жігіттер. Киберспортқа тотализаторы араластырмаймыз. Да, көп адамның кесірінен жігіттер киберспортпен тотализаторға миіне алмасып кеткен ғой.
Так, экзедер кірдім ма? Да, экзедер кірді. Киберспортпен алмастырып отырған жоқпан, бұл рас кіріп. Именно саған айтып отқан жоқпан менде, Лаубек. Ойыншы көрсетемін, жігіттер азыр. Қандай қыздар, еукамен қоссаң, қашан қосасыз? Ой, сэр актив болсаңыздар жігіттер, сразу қосып тастаймыз. Менің планымда жігіттер 10К деп ойлаймын. Вот сай, да. Яркий иско. Кап, систем таплы. Даже тотализатормен PUBG-де орын алмастырып қойғалар. Басшылық қандай. Шеттен қараған түсінік бар да жігіттер. Тотализатор. PUBG менен тотализатор как букмекерлермен жігіттер. Сол үшін де ойнатуға қорқат болғаларын көпшілік. Әмме заттың жігіттер көбі артық, көбі зиян ғой. Экзема жігіттер керек. Да, әзірдің өзінің орнымен ойнасаңыз оға да жақсы жігіттер. Так, да. Яркий иско. Талпло, кап, жігіттер кетіп қолы отырған. Konami қазірде минус. Konami тарапынан. Чё за еще игрок, да? Да, игрок минус, қазір Джасик, Шериф, Хьюго. Так, камбек, да, почти, да? Виктор. Кірмеген шару, брат. Ой, минус ұп кетті ғой. Неге кірмейді екен? Инсюрклары бар бұл жақта. Хамзов, Илхам. Праваш смокер. Да, Қарабақ қазақ. Да, Қарабақ қазаққа ең ішінде тіліміз жақын. Жігіттер. Рейдва, аниме көресіпе. Яқ. Аниме, яқ. Konami, Stranger, Phantom, Baki, Dava. Қора Нарутодан басқа естіп көрмейтін қой. Черепашки нензе болатын еді. PUBG ма? Ойымына. Қанша адам? Газ айтып көрейін. Айсы 10 мың адам бар ау жігіттер. Минимум. Негізі. Лопек Kings 5 минимум 10 мың адам бар Қалбақстанда. Көпшілікке просто так бармай тұрыпты. Шамамен. Себебі қанша марайлар бар, қанша жас үлкендерде ойнайды, оны кішкентайларда ойнайды. Ой, мектеп жастағылар уже ойнап отырыпты. Давай. Так, киберспорт өткенде өзіне. Ең игрока. Ең игроклары. Капитан Норика легенда қоспатыр. Да, жігіттер бүгінгі топаны алалама ең игроклары. Бірінші картамызда по именно АК-47 командасынан топ. Екінші картамызда 13. Я. 13 емес. РК. Кеше 10 алды. Жігіттер 10 командасынан попадение уже атака. Жігіттер қарсы.
Bizim oyuncu. Güzel var mı? Bizim oyuncu. Şöyle. Ben oyuncusun vatanımı geçirir oldu. Jigitler bizde. Bu jigitler kolda oturamiz yuruklarımızda. Ой, болмай, о, қаш, символ. Және де гранат Simple тарапынан өзінің геройлары Simple. Kenzo өзін дәбет етіп алды, маңай қара. Не ол? Ойнеш? FPS қармада, бар. Саны балады. Ой, еле танылатын жігіттер танылмады. Бұл жерде 10 группынан Simple бар. Да, бір өзі қалай жайласқан алып берейік қана. Нок. Мен жоғарыда бақылап тұрған Кей бар. Так, бұл жерде 1-2 жағдай. Хасин. Simple. Аха. Минус. Так, деген қоспар қой жөніп скендер. Шорт видео. Еще жені. Так, Danger инс игрокlarынан Сак, Нокос, Danger, Apache, және де инс командасы игроклары бар бұл жақта. Арто, Азик, Нилу, Ванс, Келларс. Так, Ванс минус, Нилу минус, Арто мен Азик қазірде. Жақстан демпыл алама ойын ақына шекем. 200. Ези жігіттер, кеттік 200. Ой, өзіміздің игроклар жігіттер бәрі. Өзіміз ағаған лерім жігіттер ертең как сіздерді қолдап отырады. Жігіттер. Сіздер қолдайсыздар. Бүгін сіздер қолдайсыздар, ертең сіздер қолдайды. Сіздерді жігіттер. 150 сұрайымыз бар. Жігіттерімізден. 150-ді сразу орлап береді. Excuse me, brah. You're excused. Батасай, сен легенда болып кеттің ғой. Сақымызда нок. Олықжан Вайнес, турнирге қандай қатынаса болады өркетіп өңір. Так, ID аласаң, қазір ойын таусылады. Содан кейін 2 минуттың ішінде командаңмен кіріп үлгерсең, кіріп үлгерің. Ойыншы емес па? Ұсын некілі бала. Көрдігісі бір ойнағанда отылып қалып, сондай болған. Ничего, ID жазып кірсің болғанда, ол турнир емес қалжан. Да, турнирге деген таярлық, турнир бар жақында. Үйде жатып телевизордан сериал көргеннен Рейдманың стримі көрген жақсыз. Да, жігіттер Extraction Game жігіттер көрсеңіздер, оғадай жақсы. Поиманы өзіміздің канал. Так, өзіміз игроктарымыз жігіттер. Телевизордан лайк басылмайды ғой, Батасай. Біздерде 10 игроклар және бір командасы Шотик, Walkers, Simple. Кеше 10 игрокларынан топ 1 2 рет көрдік. Бүгін елі 0. Топлар саны жігіттер.
Spawn Twix CG ruhlarымен біргелікте 7 kill қазірді командалық есапта 8 команда 21. Жігіттер кеттік, easy жігіттер қолдап кетеміз ұйымықтарымызды. Дәлші басақ жігіттер лайкта, да, ТВ-дан. Аккаунт ашсаң басуы болады ТВ-дан, да, көрейік. Бірсен болған, да, болды. Телефоныңызбен лайк басын просто ашу. Аккаунт ашу. Қайдан білей? Айранға отқаным ғой. Бірден сол кеп қалды ғой ойға. Так, Spawn Twix қазірді фул командаға қарсы деп меніңше ENC руктар подарки емес. Білесіздер қандай дәрежеге екен жігіттер. Қос батыр, Норик, легенда, капитан бізде. Бар игрокқа қарсы Spawn Twix GG деген игрокмын жігіттер. Қалақ жоң жерді. Ой, молодец. Да, хорошо имя, как сделали стрим, да, как четкий обжитер. Ой, еле план деген көп. Сілерге де еще жігіттер мынандай ғой тұрсаң елеміз шақыпты. Ой, жігіттер, еменде план көп даже. Еще сілерге киімге как дизайн, мәселе командаңызды как аватарксыз істейсіздер ғой жігіттер. Сіздерге еще киім мәселен бір колпачкалы как киім аласыздар ғой. Сол кезде аватарыңызды қайтып білдіру керек, қайтып істесеңіздер как киберспортсменский киім болады, как дизайн өзім беремін жігіттер елі. Ой, аға жағына дейін ойлап қойып жігіттер елі бар. Примерім тастап беремін жақында. Вирус уақас жігіттер E1 елі бар. Олда отырайық оған жігіттер. О, Крейзиден қандай гранаталар ұшып келуінде. Уақас қазір бұл нок жағдайында. Шот ет симпл. Қазірде Абдусалам Крейзи. Дәлші Крейзи қалай ойнайды бізде. Жігіттеріміз ена игрока ебіл, нот елом игрока жігіттеріміз. Чөтке ана тобасы бұл деймігер. Чөтке өтсізін адар. Дизайн чөтке өперем. Қойым мұна сіздің командаңызды алды игрокпен сатып алып киіп жүрсеңіздер оған да чөтке болады. Крейзи 10 игроклары бұл жақта енс, оғада 10 игрокларына қиын жағдай. Менімше алып көрсетіп қана енс тәріптен. Норик, капитан. Ал, Simple, Walkers. Да, шықпағаны дұрыс, да, шықпайды. Ой, гранаталар келуде. Spawn, Ханзо, Марс Смокер, Әліхан, бұларда кіріп келуге, жақын. Демов Хантер сируклары бұл жерде. Ал кеттің. Давай. Жігіттер кеттік қалды отырайық ұлықтарымызды. Қорып отырмаймыз ә жігіттер. Лайкларды толтырып тастайық. 150-ге дейін жігіттер. Бізде 6 команда 18 игрок. Олар Смокер. Файт ейтін оладыр ғой. Инс капитан. Жоза, көп шықарда болмай мане жігіттер. Қолау жоқ қой.
Ай, сымбатызай. Голден. Капитан Норик Қош батыр, ғасырдың легенда. Еңбеклеу Мембет, бұл жақта және инсюрклар. Тәмі Фронтиерс, Wars Smoker, құсымен бірге. Халық жан, егер де пракқа қатынасың келсе, сонда кеште 21:00-ге бәрі жұмыстарыңды мал қой, ешкі дегендей затларыңды жай қастыр. Екі телефонды алып, ерінбей көресең, сол кезде сілімде бәрі айтады. Әне сізге фишка жетіп. Фишка ғой, на. Wars Smoker, әліға. Сіздердің қарашы дегенсе, мен ішімізді көрсетіп, 4 команда 8 игрок қалуда. Почти дуа, да? Инсигруқтарында 3 игрок келер саны 9 кел, саттан 4 кел. GG игрокымыз 7 кел. Бір өзі болсыда айтып отқан жоқ қой. Ой, бізге позиция керек те, бізде ватыпты өзі үшін. Сендері бір өзі қалды. Аха. Зона, шүгір. Смотрит. Кетіп қалды. Так, әліға. И за 2 біреу қалды. Картамызда жетер. 2 өлік, 1 үшлік. Салды картада. Жетер қолдап отырам жируқтарымызда. Күшка емес мұнау. Тастан ғой. Eskisinde. Elham. Sak, nokos danger. Ins. Danger mi? Qanjer mi? Da danger da. Nega danger? Инсигруктар және де салар көбейіп отырыпты. Да, уже балалап отыр ғой. Мына фишка емес, анық зат қой, да, Ұлыбек. Так. Вай, жеттер. Өзіміз игрокарына сөйтіп жүрді. Не қамыз өз игрокарына араласып. О, балалар қалайсақ жақсы ғой, әна троя. Вилнотелан. Неге жектер? Вилнотелан. Баяғыдай актив емеспіз. Вообще так. Зор ғой, Вилнотелан жектер. Вообще так. Вагоны командалыстары бар. Игроклары бар. Смокер бізде. 2-3 Тема Фронтиерс игроклары бұлар. Хамде инсигрукларына қарсы. Бүгін де именно бүгін топ жоқ. Бұл командаларымызда топ 1 алған жоқ. Бірінші ойында жігіттер. Так, бірінші ойынымызда АК-47 өзінің пракымызда бірінші топ 1 ала алды. Да, жеткізді барды. Дегенмен екінші ойында 25-ші орын болып қалды. Тоты алды ғой. Бізде инсигрукларына топ 1. Так, екінші ойынымызда жігіттер. Инсигруклары, ярко игроклары қашан топ 1 алса.
так. Да, болды. Да, болды. Не болып жатыр. Бұрау үшін. Жігіттер уже дауыс қой. Ең сүйірқларына жігіттер топа дейін 12 кило сәбіменен. Бұл жерде Темовхан сүйірқлары Ханзо Софтер, Илхам, Макака, Смокер, как 2 кило сәбіменен. Ең сүйірқлары 6 кило сәбімен және топ 3. Әмді топ 1-дам. Ең сүйірқларына тейсі 6 кило. Легенда Қоспатыр, Капитан Норик. CG, 2X, GG, как CG, 2X. Девил, Акс Ержан, как 8 кило. Evil not alone юрықлары Zero, Crazy. Абдусалам, Хамде вирустан, как 2 кило сәбімен 5-ші орында. Килдің бәрін кім алған жігіттер? Как? Азырда шығады азыр. Evil not alone, Zero, Crazy, Абдусалам вирус, как 2 кило 5-ші орында. 6-ші орында. 13 Kenzo, Simple Shot, 2 Wakes, 10 юрықлары 6 кило сәбімен 6-ші орында. 7-ші орында Эдвард Легион, Айсаненен 95 Успак, как 2 кило менен бұл командамыз. Уза Кензо Санигамес Нала как 0 кило 8-ші орында. 10-ші орында 95 юрықтары 7 кило сәбімен Моментамори Жаха Етешанам легенда. Го жігіттер. 150 лайк болсын, толдырып басақ жігіттер. Кет жігіттер. Easy ғой бізге үшін. Біз танысып боламыз жігіттер. Давай 150 лайк. Ой, шеттенге қолдап кетпейді жігіттер. Өзіміз қолдаймыз жігіттер. Еще және Өзбекстан ютуб контентін көру жігіттер тоқтатсамыз. Еще және шығады стримерлер Қаралпақстан ютублары. Именно осы каналымыздан жігіттер қолдап барамыз, басқа да ютубтарымыздан көріп барсаңыздар болады. Так, бізде Патруким Юрка Тава. Так, Тава, Стрэнджер, Баки, Фанта. 9 кило сәбіменен. Так, 8 киломен Нилу, Арто, Азик, Ванс. 13 игрокына жігіттер. Основный составлар игрокылары. 8 кило сәбімен 11-ші орында. 12-ші орында Хасин Кей Шер Султан. 95 игрокылары. 2 килосында. Азырде 13-ші орында АК-47 игрокылары. Топ 1-ші ойынымызда. Бұл командамызда. Бек, Нукос, Космос, Урама. Да, 1 кило. Азығы жігіттер. Джасик, Шериф, Хьюга, Конами, 4 кило. Осы игрокылардан. Ярко, Иско, Тапла, Сап, 3 кило. 15-ші орында бұл. CV Legend, Страх Серак, YouTube Джага. Да, контент-мейкер Маман. 1 кило сәбіменен. Мурат, Комчик, Экзо, Томи, Капи, Экзо игрокылары. 1 кило сәбіменен. 18-ші орында VS. Итачи Жандама Кинг Монстер. Да, 2 кило сәбімен бұл игрокыларымыз. VSF, Шейх, Кинг, Харикен, Гейминг, так, Марио Гейминг. 6 кило сәбімен Харикен Кингтен. Команда сапта 6 кило 19 орында бұлар. Ярке игрокылары 20-ші орында. Алдың ойынымызда топа дейін көрдік бұл игрокыларымыздан жігіттер. Лункус, Айназар, Аура, Хиросима, 1 кило. Донатер, Багдад, Шиткер, Лавли Бой, 0 кило. Фрозен, Алибек, Дарк, Моней, да, Эфес игрокылары, Фрэнк Листианс, 5 кило сәбімен 22-ші орында. Капабек, Конор, Пабджам, Амунш, 4 Бек, МВП, 1 кило ғой. 24-ші орында игрокылары. Азико, Террор, Субекинг, Лакиге. Алдың ойынымызда топ 2 алды. Бұл игрокыларымыз жігіттер азырда 24-ші орында. Киллардан оғада зор қылды. Террор, Азико, Субекинг, Лакиге, именно осы состав. Аксирокларына Рома, Макака, Бека, Жамбек, топ командамыз 25-ші орында жүрді. Келсас. Да. Ничего. Спаунтрикс, ең көп келген игрок. Менде де бар бро, да. Сөзіме бро, не десең енді. Да. Так, жігіттер, Ерпай, Медаспайда 56 болса, біздерде жігіттер 53 сом, 376 100 түседі. Жігіттер, Ерпай біз жігіттер сатып аламан дейтілер. 53 сомға 376 100. Сразу түседі жігіттер. Тез, үмітлі, берекелі, как админлер бар жігіттер. Админ, Ридба аламан дегелер жігіттер.
хабарлассаңыз болады. Актив болып отырайықшы, халқым, лайк басып отырайық жігіттер. Өзіміздің иманы Қарақалпақтың маңынан жазып қойған каналдарымыздың бірі ғой. Жігіттер, қолдап отырайық. Жігіттер, подписаться баспағалар басып, жігіттер, ағза болып қоямыз каналымызға. Го! Сіздерге зор видео тастап берейін ба, жігіттер? Сіздерге мотивация болсын, да? Мына видеоны көріңіз, жігіттер. Да, кейін карта, жігіттер, сіздер қолдасаңыздар ғана болады кейін карта. Болмаса болмайды, жігіттер. Жігіттер, лайкларды үйіп тастайық. Затта болады кейін сами, да? Мирамар картасы, жігітлер. Да, Мирамар картасы, именно. Да, жігіттер, тек хер болғанда ғана қабылдай аламыз, жігіттер. Көріп тұрсыз ғой, жігіттер, бәрі хер. Да, зор команда. Зор юруктарымыз керек келеді. Да, национальный уже аватаркасы бар. Аватарка вообще басқаша. Заманауи қыламыз, жігіттер. Зетті вот кейін сән, лобби қылам. Да, лобби қылам, жігіттер. Таймыз ба? Го, жігіттер, қолауы жоқ қой. Монтаж жоқ, да. Айырдық қой. Ой. Жігіттер, көрмегендер. Да, Ерангел неге? Ерангел Троя. Мирамар ғой, жігіттер. Қалесеңіз, жігіттер, иманы өзеніске байланса. Ерангел, Мирамар. Как? Дауыс өзеністен, жігіттер. Дауыс қоямыз. Да. Гүлхан Камалова. Да, жігіттер, кеттік. 170 лайк қылып тастайық, жігіттер. Сразу ғой, сіздердің қолдарыңыздан келеді ғой, жігіттер, мен сіздерге сенемін ғой. 170 лайк қылып тастайық, жігіттер. Сразу ғой. Аңсат қой ол сіздер үшін, жігіттер. Сіздердің қолдарыңыздан келеді бұл. Го, жігіттер, давай, жігіттер. Легендалар қайда, сигмалар қайда, жігіттер.
Жігіттер кеттік. Біздерді жігіттер 170 лайк қалыптаса жігіттер, кеттік. Өзіміздің қолымыздан келеді, өзіміздің геройлар жігіттер. Варенгасын еш, оңай. Так. Так, жігіттер, уже ассалаумалейкум, брат, қалайсыз, амансыз ба? Стримге үміт Гүлстан Шарафова. Рахмет жігіттер, уалейкумассалам. Жігіттер, ендігі отқан баршаға ассалаумалейкум. Лайктың Эрангелико өзегі 2 карта бар. Варенга, Салатис. Білмеймін онда. 5 лайкменен Dark Mobile, Кагадуша, Мирамар. Вазелин деген, лайк Варенга деген не карта бар, білмеймін мен. Так, жігіттер, Эрангел Мирамар. Да, Мирамар шығар жігіттер, себебі көп адам Мирамар жігіттер, күнде үйреніп қалдық. Эрангел Мирамар деп жігіттер. 170 лайк болады сразу жігіттер, ID пароль. Да? Бізде. Сак мен Нукус. Ой, жігіттер, 170 лайк па? Изи жігіттер, кеттік. Да, мен жұмыс қарып бассын жігіттер. Именно геройларымызды қолдап отырсыздар жігіттер. Душе рахмет. Да. Так, лайк болды жаңа. 170 лайк болды жігіттер. Так, қолдап отқанлар үшін жігіттер, баршаңызға рахмет. Қазір ID пароль поименно. Мирамарда ашылым. Да, уже тайым тұрмыз жігіттер. Уже ашылып отырыпты.
Так, жігіттер қазір ID пароль тасалады. Давай қолдап отырамыз, да? Үзілді болсын жігіттер, қазір міне келді ID пароль. Таймыз ба? Бақсала, адуша бүгін пачинки. Да, айырып атсын сен. Юрем миллиграмм қалды. Да, жігіттер, кеттік. Смайлы ғой жігіттер, easy ғой. Міне, мен өзімше қастым. Таймыз ба? Жігіттер, бұл атаңды. Так, жігіттер. Міне ID пароль. Кім? Техничный жігіттер. 472 6588. Кеттік жігіттер, easy. Төртінші карта жігіттер. Бізде. Бекзат Ником. 09 Легион 09. Мамам не ютуб. Болды. Қазір. Легион. Именно қазір сені қабылдаймын. Жігіттер уже толуға жақын. Бір модель, давай, лобек. Давай, ма. Давай, жігіттер. Жігіттер уже тайым бізде. Үйрік қарамас. Так. Модер, дай, бро, модер. Аллобек Еңесбаев, адышы. Аз ғана тип бол енді. Вообще так, сен сіз ғана кеп тұрсың. Мұрат, біздер 24 сот отырыпса. Болды. Да. Сен маған 09 бір зат деген ғой. Гүлістан Шарапов екен ол, да? Давал жастырған. Жігіттер, кеттік. Бізде 4-ші карта. Фул үлгеріңізге жігіттер, уақыт бар. 0008 баса именно бізде. 18 баса бізде. Именно фул 8 минут ба? Да, қырып басала жігіттер. Так.
Да, жігіттер, лайк баспай отқалар, қарап отырғанlar жігіттер. Қазірде түсе сала жігіттер. Парашютіңіз ашып кетуі мүмкін, не болмаса машинаңыз жарылып кетуі мүмкін, как баги тауылып, болды, как келін жігіттер дегеніңізде, командаңызбен қосылып так жарылып кетуіңіз мүмкін. Лайк баспай, коммент жазбай қоламай отырғанlar жігіттер. Да, жігіттер. Тентек. Қайдан білейін. Тентек. Отқан шығар уже ютубта. Тентек барып тұра ғой, тентек. Дегенмен жігіттер, командаласаңыз уже бірдей емес тегілеріңіз, соңыз шығара алмаймыз ешкімді. Жігіттер, одан кейін. Азет файтқа кірісіп отырсыздар ғой, жігіттер, әзіне файт болады ғой. Кайф етіп енді файтқа кірісемін деген кезде командаңыз жігіттер уже лут бар, дроп қарадыңдар, уже фол, рюкзак 3, броня 3, каска 3, да. Да, жігіттер, уже әмезет бар. Дроп аштыңдар, АВМ бар, 8x 406, как елулік магазин емес. Так, енді файт қыла жақсыздар жігіттер. Да, мамаларың шағып қалады ғой жігіттер, сондай кезде. Соның үшін жігіттер қолдап отырайық игрокlarымызда. Именно сондай случайлар жігіттер, сондай жағдайлар именно бізде болады. Қолдамай отырсаңыздар. Кейбір игрокlarымызда жігіттер. Да, починки брат люди сами успеть. Да, жігіттер успеть етпеді оқуға. Вообще так актив комменті. Брат, мені неге шығарып жібердіңіз, Гүлхан Камалова. Комшик деген, мен оға бір. Ешкім сені шығарған жоқ. Қаяққа жайғасып едің? Ешкім шығар деген ондай хабар жоқ. Жігіттер, ондай хабар жоқ, сенбең ешкімге. Өзіңізде бір топ қойған шығар, связан болған шығар. Патчинки болды. Да, Фарбақсала деген білеміз. Патчинкиде жылып қалмадың ба? Тендек дегенді кеге ешкім кегетпейміз. Текілеріңіз бірдей емес. Текілеріңіз бірдей болғанда қалан кегет аламыз, болмаса күнде прагыңызда актив пайыманы бір командада ойнап жүрген болсаңыз, 4 адам есте қалатындай. Болмаса шығарылмаймыз. Да, Ерен дейсіздер. Давай жігіттер қолдап отырайық. Мирамарға үйреніп қалдық қой жігіттер, көндегі шелас ғой, егіз-айып да, бұрақты. Монитор руклары бар. Так. Да, эксклюзив FS, VCF, AX, RK, INS. Так, және де INS, және де RK. Кім банаған білмейміз. Го жігіттер, сразу қолдап отырамыз. Kings Power Insane деген командаң өтсе. Да, білмеймін. Бес карта. Сіздер, қалесіңіздер, 5 карта болады жігіттер. Сіздердің қалеулеріңізге байланысты ғой бәрі жігіттер. Так, Күндістан группа салды. Да. Қанша айтсаң рас. Да. Дұрыс айтасың, патчинки. Патчинки де жығылсаң жығыл. Ой, рахмет Күндістан. Бірақтан, соң 13 FS аты жақпыз мен Мерси стримдағы цех Исабек. Да. Өздеріңіз келсеңіздер, по именно FS-та тайым болса, болды, 4-ші картадан кейін сондай қыламыз. Да, планша паблик жігіттер баспаймыз. Да, өзіміздің жұмыстарымыз бар. Просто как мен үшін жігіттер хобби, мен үшін қызық бұл. Практик алып бару, стримді алып бару. Сіздермен біргелікте жігіттер.
Да, сіздер бағалап қойсаңыздар болады. Өсуде тоқтамаймыз жігіттер күнделікті. Телеграмға жазыңыздар жігіттер. Сегіз ба жігіттер? Болды, ойнаймыз бірге. Да, жақсы ғой да, 8-ге 8. Да, уже 1 минут қалды жігіттер. Мен де байқамай қалдым. Пойманы сол кезде чатта айтуыңыз керек еді жігіттер. Бастамайды, суге не деп жатсың? Ой, жігіттеріміз, біздердің игрокlarымыздың бәрі сіздеп келеді жігіттер. Жоғарыза. Да. Ешкімді кегет алмаймыз жігіттер. Тек транспорт дейміз. Арғымай іште бірге ойнап жүрген жоқтар ғой. Так, братан, посмотри, как команда бар ғой. Да, біліп отырмын ғой, сіздерді. 23-те. Нинджа уже болады жігіттер, сейчас өтіп алды дейсіз.
Да, Сеза жайғасыз. Сезау! Ой. Тапла. Ой, енді керек емес. Да, болды, енді. Кете алмаймыз, себебі үшеу қолымыз бірге ойнайтылар. 84 игрок, а уже болды, я жігіттер. Яқ, Байрам Қарабаев. Яқ, никін көрмедім, президент 24. Я... Сеза өпкелеме. 23-те именно сен игрок жағы күті таплан шығар, сен күті табла қап қойып басқалар сер шығар жүреді. Ай. Ки етпедім деп тұр ғой. Сеза қайдасың сонда, Сеза? Ки кетшермеді ме, Сеза? Сеза кетіп қалды ма деймін. Сеза барсың ба, Сеза кіресің бе бірақ? Сеза? Кіремен десен күтеміз, Сеза. Сеза, сіздер амони берсенсіз бұды? Сеза кіріп өтеді, Сеза. Күтеміз ғой сен. Сені күтпесе қайды мен дейді ұлқарымыз, да? Да, баса көшпеді. Да, басаймыз коровы. Азғана тұр енді. Ол кик, лайв ол қойынға. Яқ, оны кек қылмаймыз. Сеза, барсың ба, жоқсың ба, Сеза? Да, басланады. Мен Сезаны күтіп атқаным ғой. Ой, не болды, ештеңе болған жоқ, жігіттер. Сеза, не қылдың? Сеза, барсың ба? Басылып тұрып жігіттер. Бір адамды күтіп. Яқ, командаласымен күтіп жігіттер. Шығарып алды. Меніңше. Енді командаңда тұрып болғанда тегің жоқ қой, тегің. Да, болды. Басай берсін. Так, жігіттер, кеттік. Жігіттер. Барсеңізге әзірлі болсын, кеттік. Жодан ойдыла. Удан ба. Да, баса жіберді. Да, жігіттер, баса жіберді. 63 игрок бізден, да? 73, 74, так, дальше, 75, 76, 77, 78. Жігіттеріміз уже актив үйде бар. Так. Бізде. Жігіттер, ертең қала күн екен ғой, айтып көрем, ұйқыламаймыз, жігіттер. Сеза, енді кіре жақпады, Сеза. Да, көрді. Микро қуаттан жоқ жігіттер, бәрі саз.
Да, дальше. Так. Дауыс роботтай емес жігіттер, именно өзіміздің дауыс роботтай. Себебі оның ішінде дауыстың үстінде тайланамыз жігіттер. Именно сіздерді прак зор өтсін деп. Даже жігіттер, звона кетсеңіздер, именно юсқа звона кетсеңіздер, телефонды алған кезде басқаша дауыспен сөйлеймен жігіттер. Да, қалмай қаласыздар. Так, бізде прак Extraction Game YouTube каналында жігіттер қолдап отырамыз. Давай дальше 200 лайк жігіттер. Easy, өзіміздің игроклар жігіттер, бәрі қарапайым игроклары. Ninja Key қазірде 25 команда, уже full 72 игрок жігіттер. Да, 8-8 болса ұйықламай күтемін. 8-8 бе, Ұлыбек Кеңесбаев. Серьезно? Сен анық күтетін болсаң, саған қойып берем 8-8. Бір мәрте болса да ойнайсың. Сәкен, да, одыншы жігіттер. Кеттік, дәше. Сеза, күттік. Даже 2 минут қойсы мәлі. Сеза, сен шығар жібердің ме? Или как білмей қалды. Жігіттер, лайк, коммент, подписка, плюс басып отырам жігіттер. Кеттік, дәше басамыз. Ой, өзіміздің игрокларды қолап отырам жігіттер. Аңсат қой жігіттер, easy ой. Смело ой жігіттер. Так, бізде. Так, бізде. 24 команда, 76 игрок. Так, парашютта енді түсотқаларды бар бізде. Енс игроклары. Әзірді топ 1 алды ақырғы ойынымызда. Екінші ойында Ярка. Да, өзінің конкуренттері. Да, уже біздің топ игрокларымыз және топ алуға әрекет етіп отыр. Және топларын бетон болып отыр. Бірінші ойында болса АК-47 командасынан топ көрдік жігіттер. Мына 4-ші прак рас 4-ші прак әреді. Неге әреді? Ой, күтіп, чөтке қылдық қой жігіттер. Қайып қой. Асықпай, смело, жігіттер өзіңіз случайлар болған шығар. Да, басқалар кайф етіп ойнайды қазір. Ярка игроклар, Ринат, Ярка Иско, Абай, Мистер, как лук-луда. Жігітлер амаз, VIP Artifacts, Мерси, Лаки, Айс, Амда Енкес игроклар. Да, Инс игроклар, Енкес Ақсықал, Инс. Қос Батыр, легенда капитан жігіттер алды ойымызда бірінші орнам, үшінші орнам Инс командасында еді жігіттер. Күтіп бір мәрте ютубта кіріп, не болды көре қойын деп едім. Нура, поималаса фишка деймі? Телефонға шығар жөнмейтін телефон, Android болса, айфонда жоқ озат фишка, именно Нура. Сен естіп отқан шығарсың, басқаларда білмедім. Басқалар ойынның проблемасы, сен именно ютубта сен қара. Егер Android болса телефонда, фоновый режим деген бар, аудио жақта жоғарда үшіншіге өтесің, и төменде фоновый режим бар, и сол жақта жүре бересің. Как бір кіріп шықсаң бір арасында бір 10 мәрте кіріп шықсаң именно біреуінде шығарып жіберетін шығар, болмаса шығарып жібермейді Нура. Көп уақыт тұрып қалған жағдайыңда ғана PUBG-ні шығарып жібереді, егер фоновый режимді қосып қойсаңыз аудиода. Еще PUBG-ден шығып кетсеңіздер де командаластарыңызбен дауыстарыңызды естіп отыра аласыздар жігіттер. Нура ештеңе етпейді өмір ғой. Да, починки. Да, ничего, жігіттер. Ештеңе етпейді. Так, жігіттер, қолдап отырамыз, игрокларымызды. Қалай бұлай жігіттер. Өмірдің ашысына еді. Да, Нура, біздермен кеп. Затларыңыз сұрап, бөлмеге затларыңыз сұрап, игрокларымызды қолдап отырсаңыздар болады. Гүлстан Шарапова, қандай девайс? Телефонда ма? Телефон Redmi Note 9 Pro. Дегенмен компьютермен стрим қыламыз. Да, телефон как PUBG-да телефон и телефон жалғап, компьютерді алып беріп отпыз жігіттер.
девайс дегеннен түсіндің ба сен? Батасай, что там? Кіре алмай қалдың ба? Мұрат, не қайтадан айтып жіберіңізші, нені қосып қой дедіңіз? Аудио жақта, жоғары жақтан үшіншіге өтесің. Фоновый режим деген бар. Аудиода. Сен командаластарыңмен как общение қыласың ғой, бір команда тұрып қалып тұрып, ортаны басып кетсең де, сен командаластарыңа сөйлесе аласың командаластарыңмен. PUBG-ден шығып кеткен жағдайыңда да. И соның үшін сені PUBG-ден шығармайды, қанша ел қалып қойсаң да. И фоновый режимді қосып қой, көп уақыт алып жүресің ғой. Галерея шықпайсың, YouTube шықпайсың, как басқасын шықпайсың, как шықпаған кезде сен шықпай қалады деп ойлайды. Ойынан шығып кетті деген знак шығып, бірақ сен ана командаластарың дауысын естіп отыра бересің. Міне саған фишка. Да, көпшілік білмейді, чаттағылар біліп алды қазірде. Пачеке. Фоновый режим, по-мен андроидте болады жігіттер. Айфонда жоқ. Айфоншылар. Жігітлер. Бізде мистер яркий рухлар Ринат, Абай, Иско. Да, Ринат, мистер Иско, Абай. Да, енте рухларына қарсы яркий рухлар, қазірде екінші, үшінші ойынымызда прокат. Да, топ-1. Да, еще 13 рухлар, кешегі 2 мәртебе болған рухларымыз. Да, күшлі қарсылық болады жігіттер осы жерде. Так, Абай басы шықты. Ринат, бұл жерде Иско ног жағдайында. Деп отсақ та болады, 4-4 жағдай. Бұл жақта еркек болған Абай бере алмайды, тең. Да, 95 Абайдан қоспатыр ног. Екі игрок ног, ақсады. Иско ног дегенде. Да, бірақ Абай жәрдем бере алмайды бұл жерде жігіттерімізге. Әттең. Так, Абай. Так, кетіпті Абай. Мүмкін камбек қылып кете алса, мүмкін командаласаң құтқара алса. Бұл жерде 3 нок, яғни 2 нок бұр, уже 1 нок минус қыл жіберді. Так, жігіттер. Абай. Легенда. Да, минус РК командасы фул. Жігіттерімізді. РК командасы үзірлі болсын жігіттер, ертең шортс видео шығады. Бұл жерде естіп қалмаса болатын шығар. Кірейін десем, үйдегілерге дастан естігі тур келеді. Соның үшін бірінші екінші картаға қатынаса аламын. Батасай. Ничо, кеп қолдап отырсаң болады. Так. Түсінетілер бар, түсінбейтілер бар. Как орнымен ойнасаң болады, 2 картаң өзі жетіп атады саған. Өзіміздің беруқларымызды қолап. Так. Бір өзім қалдым ба, не актив болып отырамыз жігіттер, да? Го! Ойбой, десе ербаламын білев. Так, жігіттер, амеңізге сұралаңыз болса жігіттер. Өмір-ай. Жігіттер, мынандай фишка айтайын ба сіздерге? Бағанан қара. Үндеуді басасыздар, цифр жазсын қалеген. Жігіттер сіздерге. Әзірге недегілер білмейді. Үндеумен цифр жазсын қана жігіттер шаттағы бар. Сіздерге ермек болсын, қолдап отырыңыз жігіттер. Да, бұл жерде таза модель болуға талап алар. Бұйымын әзір актив болып қалар. Мен білемен сіздерді. Жақсы болғада активсер. Бұрынғы модельдерім жоқ. Бүгін жұмыстарыммен Ливинхо жігіттер. Ливинхоны сұрамаймыз ба ешкім? Ливинхоны жігіттер. 77 емес 15-ке дейін өз. Қалай бұлай. Бұл отырамыз. Енсируқларға қазірден қарсылыққа шығарып.
Lucky. Merci, Draco, Artifix. Так, oyuncu yukarı. Abi. Şirklerimizden. Yenisi yukarı. VIP Artifix. Bunov. Hamdi kapitan kaldı bu жерде. Mümkün comeback olmaz. Ha, Turkiya hesabı қазірде еркек командасы. Давай, сила. Так, Инс. Жігіттер аттен. Брат, көрінбей жүрген жоқ. Пайыманда бүгін жігіттер. Allah'ım, sen коммент жаздың ба? Senin комментің жоқ қой. Коммент жазбағансың ғой. Не құтыра бересің? Алдыңғы стримде жазған шығар. Енді файт көрем жігіттерімізден. Баки. Фантомдан нок жағдайда. Дава Баки. Ал қарсыластары кімдер? ФС жұлдыздары. Қой біздердің команда. Бірақ сенеге қойды олабек. Да, жігіттер, бүгін жұмыстарымен. Олынай бітіп бар ғой. Алло! Нельзя. Ой, ешкімнің комментін қалдырып жатқан жоқ, жігіттер кеттік актив боламыз. Давай 200 лайк жігіттер, easy ғой. Біздің ерқлар. Фотоға таза команда мая яғау. Мынандай ғой жігіттер. Бір кірей, бір кірмей, сондай жүретін команда ғой. Ауызбіршілікте меніңше, білмеймін енді өз әнікен. Мүмкін турнир ойнайтын шығар. Мүмкін как білмеймін. Ойымыны бізден практа. Бір кіріп, бір кірмей, сондай. Фантом қымдауға. Виджи страйнер қабаты. Патр гейминг таза енді. Білмеймін жігіттері. Как өзіңіз Рахова істеваған командамыз? Мүмкін жұмыстарына кірмейтін жар. Мен де сіздердің таза команда бөлі қосыр ма? Таза емес. Бұрыннан бар команда жігіттер Патрик гейминг деген. Бро! Программа тастап беремен деп едің ғой. Тастап берем дедім. 99 матчазым бар. Ал Ұлыбек, қандай никің сенің? Телеграм ба? Телеграмда никің қандай? Сен маған жазбадың ғой? И бағана бір адам жазды. Мен оған тастап бердім. Ойымына сен болсаң. Сенен басқа ешкім сұраған жоқ еді. Да, Ливенхоның жоғылығына 1 минут сұхбет сақлаймыз. Ол зат қате жігіттер. Басқа сатты оң. Да, сен комменті көрін отырыпты. Актив түскіді жігіттер болмайды ол 1 минут сүхбет сақлай. Жігіттер. Ой, жігіттерін аспаннан түскіруде. Үкіларымыз. Аха. Алдын не істеватсың? Нинджа екен ғой, кай. Және де VIP ұйрықлары. Big Boy, Еркін, Клозер, Құдияр. VIP өзі көтін екен ғой. Мура 206, Томшик, 13 Нинджа, Страх Серка жіктер. Хамде, Уокес, 13 Кенза, Шотик, Уокес. Шотик, Хенза, Уокес, Симпл, Кинг, Хасин, Шар. Лариба, кешек заходы. Кешек зат.
Онда Ливинхоның жоғылығының пайдаланып актив көтеріп алайық. Ой, молодец. Кеттік жігіттер. Актив боламыз. Ой, жігіттер, жаңа сіздерге фишка көрсеттім ғой, соны ұмытып қалмай. Еле түсінбедің бе? Жирукlarına karşı 10 жирукlar жігіттер. Да, 95 жирукları. Шияр, не істей алады? Бір өзі кіріп бұрадыр ғой. Ой, қарап тұру қате оғада. Ал, бұл жақта Хасин да бар. Ал, шотник уже восстановление боламайды, да? Жан толтырды. Кемзо. Шияр. Аха, бір өзі. Аха, түсті. Шотник. Минус. 13 еурокларға қазірде 95 еурокларына минусқа ұшырап отырыпты жігіттер. IQ 1% про. Excuse me, bro. Гүлстан Шарапова, қайсы қала тұрасыз? Сен бір коммент алып кетіпті. Сәкен, PUBG, сіздердің айтқандарыңызға түсінбедім, жігіттер. Желі қылдыңдар бар. Так, қайсы қалада? Қайсы қалада емес, мен иманна. Қалыныкөл районында тұрмын жігіттер, по именно қазір Қалыныкөл демен. Да. Қайсы қаладамыз жігіттер? Өзіңіз қай жерденсіздер? Давай жігіттер. Қаяқтан көп жігіттер. Қане көреміз. Буткемп бола ма? Қалесеңіздер, жігіттер. Өзіңізге ойланса, сорасаңыздар болады. Да, сіздер сораң болады жігіттер. Және бола ма да? Болу керек, буткемп бола ма да? Так, ойыншы команда 17 еуро жігіттер. 200 лайк қалып тастайық жігіттер, одан кейін қалеген затыңызды қойып береміз жігіттер. Нешінші күн? Менімше 4-ші күн туылдым. Тұрат нешінші жыл туылдыңызам қайсы күнде? Менімше 4-ші күн туылдым, 98-ші жыл. Қайсы 4-ші күн екен айтпаймын. Деп көретін. Так жігіттер. 98-ші жыл ғой жігіттер. Мен как, сондай читерлер бар. Ол санелеріне шекем айтпаймын жігіттер. Себебі пароль, ID, как басқа социал тармақларға ID парольдарды мүмкін солардан біліп алған жарсар. ID пароль. Никогда айтпаймын жігіттер. Давай нуса ойнаймыз. Нусаға 100 адам сәкірек пе жігіттер? Не болады екен, Не болады екен? 98-ші жылма жігіттер. Мен Пачинкидемін, сол жерде осы өскенмін. Мен Сосновка деп ғой. Ендігіден бұлай көзімен бұрады екен сөзің стримда айтылып жаздадым да болды. Саған тексті батып. Саған бейді. Ең сыйла деп қолап отырсаңыздар болады жігіттер. 95-тен жеріп кеттік та, стрейнджер. Соныш өлме керек стрейнджер. Так, бізде VIP игроклары, Big Boy, Еркін, Клозер, Кудер. Да, VIP игроклары. Кер эффект. Илтимас, кер. Көзімен көрінбең еман. Жақсы көріп тұрмасыздар, кер. Қатты адам сыйлап біледі екенсіздер. Сәкен, кешегі қап қоғай. Не зәті ол кешегі қап?
Телеграмға жаз. Да, ног. Ниже. Окей, что же? Ага. Дальше. Рухларымызда. Окей, дальше идем. Так, Улыбек, саған тосып бермейсің. Ма. Да, душа, жігіттер. Да, тасып бердім ғой, программаңды. Чефекшн премиум ғой жігіттер. Брат, дауысыңды анда-санда естімей қалып атыр. Как будто телефонның микрофоны қолыңызбен жауып қойғандай. Болып естіліп қалып тұр. Болды әрекет еттім. Мүмкін жігіттер. Арасында дауыс естімей тұрғанда жігіттер, мен как тынбай сөйлеуге әрекет етемін, соған үйреніп қалып жатқан шығарсыздар. Да, арасында олма, как Қытай сөйлемей перерыв қала ма жігіттер. Тирухларынан капи Мурат. Так, бізде. Қазір қарам жігіттер. Қайсы командалар жақсы спайт көрсете алады. Лайк, коммент, подписка жігіттер. Кет басып отырамын жігіттер. Пайыманы қазірді вайгруқларымыз формада. Болады сағанда көп. Да, айттым ғой. Берем. Так, өзің жазбайсың ғой. Так. Бізде. Жігіттер одан кейін ең арзан юз сервис бізде. Қарбақстан бойынша жігіттер ең арзан. Өзім ұстап берем жігіттер. Даусым ұсақ. Неге? Gaz koyup uzun ketmeye gene field. Картка тосығаннан кейін чатқа қарап жіберем, друзьяны есетіп жіберемен және популярный системаны кейініп системада жинай берейін әзірше. Гүлсан Шарафова, как популярность керек емес жігіттер. Не қылма. Болды, дауыс не тома? Неге дауыс жігіттер?
Нуталар. Сейчас көрейік қане. Так, жігіттер. Лайк қойып жігіттер, легендалар. Кейін болмақшы атын Бекзат мамамыз деген атын айта бердіңіз ау. Қасымда отыр, естіп қалады. Ай, аш. Жігіттер. Болды, актив боламыз жігіттер. 7 команда, 16 карта. Атын Бекзат. Болды, Бекзат есімде қалды. Жігіттер. Ақырғы кәпімде. Жігіттер бізде Акс командасы фул қазірде ақырғы. Кішкентай картамызда фул команда жігіттер. 6 команда 15 игрок. Қайсы командарым шықса топқа таласы егзе. VIP юруклардан. Топқа таласы фул. VIP юруклар. Қазірде 2 игрок қалған жасекпен бар. 2 игрок қалғанда акция юруклардан бар. Да, бибой. Минус алынды. Нок алынды. Қазірде минуста болды. Önümde yavru. Bu da қандай да атын ұмытып қалдық қой. Бекзат болды. Есімде қалды. Еркінді нок. Екеуірлеріне әзірде 2 еуро қалып атыр да. Уже карта кіру керек. Жігіттер көріп тұрсыздар. Картада ешкім жоқ. Сіздерге ең қызық моментті былай алып көрсетейін. Жігіттер қолдап отырамыз. Жігіттер өзіміздің руклар бәрі қолдап кетек. 7 капи, Мурат, 8 руклар, олар Патру Гейминг бар, VIP туа.
Efes пен VSF игроклары да бар. Бұл жақта Акс толға болады. Да, сәл түссе жақсы болар еді. Да, ол кезде көріп қалады жігіттер. Картамызда ешкім жоқ. Да, Efes игроклары hamda VSF игроклары o'z o'rniga kirib keluvdi. Jigitlar. Tak. Bizga full update'lar etamiz игрокларымызда. Дуа. Весь команда 10 игрок картамызда hamması дуа жігіттер. Кеттік жігіттер. Easy жігіттер қолдап отырамыз игрокларымызда. Дальше. Да, біз сіздердің жігіттер қолдарыңыздан келеді бұл. Бекзат, что там актив бол Бекзат? Барсаң ба? Бекзат. Бізде Акс. Алмай ма Акс отыр. Акс бека епледі. Бұл жерде. Бека, меніңше Рома жақсы позиция ала алды. Бұл жерде бір игрок қалды. Экзит. Бека бұл жерде. Екі игрок Мурат, Жасик, hamda Дарк. Жігіттер, аксиялықтар әзірде Бека hamda Рома 9 килл. Балық қуырдақ тайын, балық қуырдақ емес. Прям көш көжіктер. Арасын айтсам алдыңғылары сіздің істеміңізге қызықпайтын едім. Ал қазір алдың қызығаным. Алдың қызық бағандыма өкінемін да. Еледі алдымызда ғой бәрі батысай. Или план деген. Мұнауға бәрі бар еді. Да, починки жаланып. Бізде бірге бір. Экс игрока Мурат, hamda Жасик контент-мейкер VSF игрока. Жігіттер, қолдап отырамыз игрокларымызды. Так. Бізде Жасик. Бірге бір жағдай. Жасик өзі өтті. Демді жігіттер бізге көрінгенмен оларға көрінбейді. Бізде де. Деді ғой жігіттер, деді ғой. Так, бізде дуо режимде Мурат ақырнашыға моралда экс игрока как? Негізге экс игрока жазылуға ақы деген. Жігіттер қолдап отырайық игрокларымызда. 200 лайк, сіздер қалеген затыңызды ойнайым жігіттер кейінгі 200 лайк болса жігіттер. Буткеп болмаса 8-8 жігіттер қалегеніңіз. Именно 200 лайк болса жігіттер. Кеттік бізде таныстырып шығаман деген жігіттер 200 лайк жинай алсақ ағайындарымызбен бірге. Да, сразу жігіттер. Кейінгі ойынымыз бастап кетеді. Сіздер тайым болсаңыздар, сіздерде сораныз болса жігіттер.
Так, бізде таймыз ба жігіттер кейінгі ойынға буткемп бола ма сіздерден жігіттер? 200 лайк болса сразу жігіттер. Excuse me, bro, модер делай. Да, сәкен. Актив бол десем барсаң. Да, біздің идеалдағыдай болып тұрған жоқ сонда. Бір таусылайын деп атқан уақытта келесем ба, сәкен. Чуть-чуть сәл ертелеу керек ертең. Именно саған берем модер. Түсініп аласың да, буткемп бола ма? Жігіттер 200 лайк болса буткемп болады. Да, жігіттер қолдауларыңыз керек үйіргілерімізді. Өзіміз игрок жігіттер бәрі. Кеттік 200 лайк. Easy жігіттер, кейінгі ойын бізде дайын. 200 лайк жігіттер. Бізде кейінгі ойыны уже ашылады. Кеттік. 5-ші карта ереңгі болсында. Осы сіздердің байланысыңыз жігіттер. Как сіздердің ойыныңызға байланысты. Сіздің как актив болғаныңызға жігіттер. Модер деген не деген? Телеграмда админ деген дезіп. Бірақыңда ойнап атқан болам ғой. Да, сәкен. Қаракең 2 деген аккаунт сенгі ме? Машина сенгі ме деген не болды ғой? Как жігіттер бізден дуо режимде кірді, бірақ трек режимде болып ойнамыз. Дуо кіріп, топ адне алып кете алды. Мурат. Экзе игрока 7-7 капи 0, команда есабында 4 килл сабымен топ адне жігіттер. Стримге өмет мен кеттім. Тұқлайман, да, пачинке адуше. Жақсы демал. Қарбақсыла жігіттер кеттік Ерангел. Да, Ерангел дейт жігіттер. Сіздер қолайық давай. Жігіттер лайкларды бомба қалыпты сәк дәлше. Пачинке яқшы көп. Давай жігіттер адуше, да. Біздер yoqламаймыз сәлі жігіттер. Қызық көрек. Сіздер жігіттер именно бізде танысып боламыз. Соған дейін 200 лайк болса жігіттер. Буткемп и болмаса біздерді қосасамыз. Лайкты бересің. Қайта осалайсың. Ой, Конор Макгрегор. Біздерді тазыдан кеп атқалар бар. Статистиканы қарап отпыз. И одан да бөлек. Енді кеп атқалар да бар. Басуды ұмыт кеткенлер де бар. Түндегі ярымда шұраларым айланып енді кеп атқалар да бар. Қолайман дегілер жігітлер любой вақта толат қарбақты. 200 лайк деген жігіттер мен білемін. Соққа ден қылған как прақларымызда, как юлқарымыз біледі. Жинай аламыз о затларда. Сағаның ғабы жоқ Конор Макгрегор адышы. Окей, бра, болмасы ертең го болды. Я болды, да. Көрем жігіттер, лайк басамыз жігіттер. Го, буткемп жігіттер. Бізде дуо режимде Мурат кіріп, как топ айне алып кетті. Экс игрока, әмде екінші орында. Мерси, Дарк, Эфес игрока, эксклюзив Макака, ВСФ игрока, Джасик, как 7 кило сәумен команды 7 кило, әмде топ 2 жігітлерімізді. Акс игроклары. Жақсы позиция алды. Топ көрімізге болатын еді ғой. Акс не өп кетті, топ үшіп қалма. Конами, Рома, Бека, Ержан, Акс игроклары. Қазірде 11 кило сәумен. Вип. Бигбой өзің қатешілік қып қойдың ғой. Айдос. Олай фуллоппен жүруге болмайтын еді. Тауды тексере алмайсың ба? Сонша адам қарап тұрып еді ғой. Айдос. Бірақ вип-юқларда. Еркін, Бигбой, Клозер, Құдияр. 6 кило сәуменің. 5-ші орында Фантом. Так. Фатор Демируклары. Фантом, Стрэнджер, VG игрока, Баки, Дава. 7 кило сәумен. 5-ші орында. 6-ші орында Инсируклары. Норик, Апачи, Сак. Инсируклары. Қазірді келса заттен. 6-ші орында қап кетті. 3-ші ойынымызда топ айне алған ирукларымыз. Әмде 1-ші орыннан 3-ші орыннан алған жігіттер. Адам үшін деген қойыспа, Риго. Да. Сәкен айтты ешімге. Жігіттер Госта. Мынау не өзбек сала дейді ғой. Жоқ бол бар. Кетей бар. 200 болмайды. 200 болады жігіттер. Болдырып берейін ба жігіттер?
Так, бізде. Қазір жастар. Студент турнир. Ой, спонсор пришел, жастар. Так. Бола қойса буткемпке. Так, жігіттер. Мен бүгін ұлыма көрмедім. Помшик. Бағанадан қалай кіресің? Кешеге де ма? Мына өзбек блок қылшы. Алып келсін жораларын неғап, соны блок қылып жігіттер. Бізде таныстырайық, ізлерін дәлше біздер. Инстансырдық. Dabros эффект, как мажор капитайн, как 0 километр 7 орында, Севалекент 0 километр 8 орында, 95 еуроклара. Тек шерден 7 келді. Хасинамды кейін, как ума командаластарында жігіттер 7 кел, общий 9 орында, 95 еуроклара. Так, 10 орында Lucky Ice, Бро, Драко, Мерси 10 еуроклара, VP Artifix. Так, 11 килосымен бұл еурокларымыз. Страх, Мора, Хомшик, Ус Нинджа, как 0 километр 11 еуроклар кеткен. Метамори, Етік Жан, Жақа, IP легенда 95 еуроклар және де 5 килосымен 12 орында. Кей, Нинджа, 0 кил, Дуар. 14 орында, 13 Кензо, Simple, Шотник, Уокес, 2 киломенен 14 орында. 15 орында әргі еуроклары Айназар, Зико, Хиросима, 3 киломен Айназар. Так, командалық мен общийді 3 кел. 5 еуроклары 16 орында Итачи, Кап, Жандама, 1 кел. Еніс еуроклары және де 4 килосымен Қосбатыр, Ақсақал, Капитан, Легенда. 17 орында Аттен. 18 орында және де РК командасы Иско, Абай, Ринат, Мистер, как 0 кел. 19 орында Алексеслав Лебой 2 кел. КТ, Тапло, Кингс, Темир, Хомшик, Амды, Кингс, Кор, игрока Инсейн 3 келмен. Каркалпак, Курама, ВСФ, Шериф, Марсабек, МВП игрока 0 кел. 22 орында Кунгров классикалары Азико, Террор, Субекинг 1 келсімен. Эксклюзив Фрагер, Панда 0 кел. Тепкіш, Тем игрока Пауэр, Абдусалам 0 кел. Роял Сола, Асылбек, Айнура дейді 0 кел. Дәл 25 орында. Жігіттер, кеттік. Жігіттер, өзіміздің юркларымыз қолап кетеміз.
Так, бассаң ұйқылайық екен болса, бля. Молодец бол. Саған. Жігіттер бар екен ғой, сұрайдылар, Жігіттер, кеттік, 200 лайк сізде. Басып тастайық 200 лайк. Ой, сразу жіберем, жігіттер. Дальше. Бро Драко 7 килда ең көп килл қылған игрок. FS игрокі Дарк ең жақсы игрок. Мурат. Да, топ айдынды алды, киллді алды. Буткемп бола ма, болмаса, или Яква Стрэнджер. 200 лайк болса болады, жігіттер. Назлаған жоқпыз, жігіттер. 200 лайк болса болады, конкретно айтыппыз ғой, жігіттер. Давай, жігіттер, өзімізді. Как, жақсы өтеді, жігіттер, қайта. Сораныс болғаннан кейін, жігіттер. Қызық болады, қайта. Как, болды, кеттік деген ме, жігіттер. Қоллап отырмайды ешқашан, ешкім. Бізді. Басы қояқ, ұйқылап қаламыз. Көк жігіттер, 200 лайк. Ой, қазірде болады 50 адам жігіттер, 50 игрок. Ой, отырыпты ғой. 170 еді, баяғы деді 170. Неге? Да, егзе, да, жігіттер топыма дейін. Эрангел. Эрангелге ия ғой, 20 адам, как 40 адам мен ойнайтын жарсыз Эрангел. 40 адам кіреді жігіттер анық. Давай, буткемп па, жігіттер. Давай, жігіттер, буткемп. Эрангел дейді, Эрангелге жоқ қой, жігіттер. Так, жігіттер, друзья, қолдаймыз, Ага, обжиг.
Ой. Ең қабылла дегендер қызық. Томи. Бір. Бол, тез жігіттер кеттік. Кер, болма, жолама қойма, кер. Да, әзірше ең керек. Ең қолауат аймақтарымызды қостық. Жігіттер, болды буткемп. Го. Жігіттер, лайкты, жігіттер. Просто так, сіздерді видеоларымызды қолаң деген мәністе жігіттер не қылдым, сорадым, жігіттер. Қызық болады қайта. Чөткі болады. И болды, настроение как полностью, жігіттер. Күндегіден жақсылау. Да, шортсың, да. Шортсың деп, как сокинге ұқсап кетті, жәсек. Да, рэкке шықты. Оны мен қанша уақытым кетті о шортта істеуге, жігіттер. Ол аға, қылайынша қарпақ лигада қатынасақ болады, қылан бар еді. Зафар PUBG глобал. Глобал, жақында актив бол. Әзірше прақларымыз болады. 9-дан бастап турнир үшін таярлық. Как ойыныңды күшейтесің, ойыныңды как жақсы алып, как үсеуде көресің өзің ойынан қалай ойнайсың, стримді алып барылады. И одан да бөлек. Турнирда бар жақында, жігіттер.
Жігіттер кеттік. Да, 13 вообще так жігіттер. Ашпайды болған. Неге ашпайды? Stranger как олай демесің. Мягко уже. Бір заттарды ойласып қалдық қой. Сану қазір 2 минутта тосылып қалды. 2 минутта тосылмайды жігіттер. 2 минутта тосылмайды. Тосылса және болады. Қайта қызық қой. Реакцияларда тез кірсін жігіттер. Тез көрсетің. Жүре бермең. Сонда қаншама көп ойын ойнап үлгереміз. Міне жігіттер лобби бізде. Так. ID пароль. Тайымыз ба жігіттер? Күтіріп қойғамыз үшін үзір жігіттер. Бізде. Мерси. Пароль жігіттер міне. 525-0906. Да? Кеттік. Мына жігіттер ID пароль. Go. Кешірмейміз. Кешіре қойыңыз жігіттер. Өлтіресің. Так, бізде. Бізде. Так, 30. 30-да бастаймыз, жігіттер. Да. Го. Кет. Да. Жігіттер, біздерде дуо режимде bootcamp. Bootcamp жігіттер, бізде. Так. Bootcamp станок 5.28.09.06. Стрим қашан қосыледі? Батасай. Қайдам? Көрек қана, сіздер ойнай берсеңіздер, сіздер актив отырсаңыздар бола береді стрим, несі бар? Так.
Go жігіттер, go. Бізде 2 минут қалды, жігіттер. Да, старт 0:30 жігіттер, бізде уақыт белгілі. Ё-моё. Стрим до слова кто толзлат. Так. Бізде 1 минут қалды жігіттер. Так, болды. Да, стрим тозылған уақытта тозылады жігіттер. Қақтан біліп қойдыңдар. Go жігіттер, лайк басуды ұмытпаймыз. Телефон зарядки 2% қалмаймын, да? Ничего. Неге дуа ашты, я тез болсын дегенде. Яқ, дуа ашсаңыздар жігіттер. Bootcamp реакция көрсету үшін бір адам болсаңыз да, оға да қорқу сезімі болуы мүмкін. Соған қарап, по кайфу жігіттер, поддержка бере аласыздар. Мәселен, 1-2 шықсаңыз да алуыңыз болады ғой. Бірақ 4-4 болмайды ғой, озат жігіттер. Қиын. И 1-1 сразу өліп қалсаңыз неге қызығы бар жігіттер. 2 команда аласаңыз жәрдем бере алады 1-2 жағдайда. 2 дуа режимде жігіттер. Так, бізде. Ешқашан тез болсын деген жоқ, түсінбей жатырмын. Олай түсінбей. Бізде Bootcamp жігіттер. Неге басшы? Bootcamp көрек жігіттерімізден. XS Lovely Boy. Не деген кейбір юникларымыздың барлығы жігіттер осы жерден. Белгілі юникларымыздың бәрі осы жерден. Макака. Как өзің ағаңға эпилегенда эксклюзив игрок Макака және де бізде қандай игроклар бар. Эксклюзив игрок Fragger, Insane, Baz, Азик, Мурат, Жасик, Таравадин, Джаха, қандай игрокларымыздар бар. Макака, Fragger, Baz, Insane, ал және де Даука, Insane, қане көрек игрокларымыздан. Да, сен Акемінге оқ жоқ қой. Болды ма? Макака, эксклюзив. Қандай гранаталар кетуде. Шахмат түсіме білмей алып қой. Да, Жасик бұл жақта гранаталар түсіруде. Бұл жақта Fight, Insane, Даука.
12 игрокка базда. Аяғына басқа деген бала қаяқта починки. Ұйықтап қалды. Саны болмайды, шөп көп көре салар. Шөп емес жігіттер. Қойым мұны буткемпте. Азик. Да, шотник, Арто. Азик. Жасик не істеп атыпты? Жасикті әрекет етіп атыпты. VG Stranger қазірді блок. Ондаласа Кензо бір өзі 2 килл бірақ. Минус. Жігіттер кет. Қолап отырайық. Дальше жігіттер. Да, мерси. 10 команда 15 игрок бізде. Азик. Альфик. Көрейік ал игрокларымыздан бәрі 13 игроклар өкетті ғой. Бұл жерде Эна, Страх и Вилнотен игрокка. 13 Мерси 13 игрокка. Азик бар бұл жерде 13. Альфик 13. Баз 13. Insane эксклюзив. ВСФ игрокка. Жасик. Уса. Кенза. Юнайтед стайдес Америка. Америкадан бар жігіттер игрокларымыз. Ами менен давайласып жатып қалды. Жігіттер. Бекзат. Аха. Қаяқта хоть? Страх, мерси. Так. Жігіттерімізді файт қаяқта. Файт көрейік ағайынлар. Қора жолдазлар, не қылдыңлар? Жасиктен файт көрем қазір. Insane, Чоза, Insane. Много жағдайда ал Баз, 13 игрока. Баз. Да, минус. Дробовик, ал минус. 13 вен, Insane. Ну-ка, Insane. Осы игрокларына Кенза. Да, жігіттер. Енді кешау. What? Бар тез мен қап қойдым ғой да. Ой. Мерси. 7 команда 11 игрок. Шотник. 13 игрока. Ничего себе. Мистер. Севелеген, ласки. Буткемп деп айтылды ғой жігіттер. Жоқлағым білдім. Батаса айтудан. Так, жігіттер қолап отырам сүрікларымызда. Страх, шотник. Бізге керек емес. Бізге буткемптің ішінде игрокларымыз керек. Не болып кетті? Азик. Альфик. Нок. Да, минус. Мерсидан. Азик, Альфик, минус. Чо за? Жаңалық қой. Так, Кензо. Енді сен осы жерде Кензоны ала алмасаң, одан кейін газинге береді сен жігітлерің. Мерси, давай. Осы Кензо шетек қарап тұр. Көрейік қане. Да, естуіміз бар, негізі үйім мұнас Кензодан. Да, минус. Кензо 5 килл. Қолап отырам сүйруқтарымызда. Дальше. Ласки. Брако. Шотник. Так. Болды. Менімше. Болды. Қалай ұйқылам шеттен келді. Давай кеттік еңсі.
Біреу қайда екен, да. Да, Уса Кензо топ-1. 5 кило сәуменен жігіттер. Кейінгі ойынға таймыз ба? Давай жігіттер, қолау жоқ қой. Давай жігіттер, лайк жоқ қой. Хотя кем... Қайдым мен да. Коммент жоқ қой жігіттер, хотя бы. Давай қарылпақ сыйла. Фу, әмме қарылпақ сыйла жігіттер. Толтырып қылсақ. Барымызға жігіттер, активпіз қой, еледен. Так, қыз балақ дегенім ғой. Жігіттер. Сразу жігіттер. Яқ, бізге түссін, басы жаққа түссе, вообще қызығымыз жігіттер. Поименно, Аурит ба? буткемпте файт қылымыз керек. Болмаса керек емес. Азик, Альбек, Азик мынау біліп қалдым дейді. Уса Кензоға біліп өлім дейді. Азик, бүгін сөйлесе ғой. Ал сілер жауып. Бір игрок жауып алмады, Мерси. Азик барсам ба? Енді любой мейрамын жасик да. Саған чуть-чуть поддержка болмады ғой. Так, уже ашылы жігіттер кеттік. Қолап отырайық, игрокларымызды жігіттер. Ой, өзімізді қолап отырайық. Бомба қойдық, да? %10 дегенмен бәрі лайк баспайсар ғой жігіттер. Білеміз ғой бізде. Деп қойды. Как жігіттер қолап отырамыз жігіттер. Дальше. 536, 0527 жігіттер, да. 09 лиге 09, да. Қазір көреміз бекзат. Давай дейі жігіттер.
Да, друзья аламыз, неге алмаймыз. Қане, пайымын азыр будет. Чаттағыларды аламыз, друзья жігіттер. Друзья босатып қойып қойым. Ниектеріңізді айтың. Ой, несі бар. Қане? Ва, 210 лайк болса жігіттер, одан кейінгі буткемп болады, болмаса жігіттер ұйықтаймыз. Да, алдын айтып қояйық. Так, лобби әзірге лайк сұрап қойсақ жігіттер. А, 09 легион жігіттер, кімге тастадыңдар өзі? Друзья. Содан кейін ала қойың, ұйықтап қой. Давай, өтіп кеттіңіз. Қандай о? Ник, легион деген жоқ қой. Жел сыйлап көрейік, ана желді ойын. Үміт тұрады. Дәуем ет жігіттер, жаңгет жотам. Енді келдің ғой. Ажел не істеп жүрсің, балаларға қарамайсың ба? Бір балаларға бір поддержка алмайсың ба келіп? Жаңгет, саған сен өпсіз қой біздер. Да, не істеп жүрсің деп қойып кетсең, е? Дәуем ет, рахмет. Так, жігіттер. Уақыт болған шығар, е? Басай бер. Үлгерген, да.
Үйді балата сайдырыз баласы бәті, аламыз. Әй, көп кетіп бә. Қазірді алып береміз әзір. Біздер команда 18 игрок. Bootcamp'те әзірді жігіттер біздер 3 игроков фрагер бір өзі. Ал Мурат төртінші картамызды таптық. Фрагер. Фрагер. Да, симпл игрок бұлда. Ал ең сайын баз, баздан кел. Так. Асылбек Айнұра. Және де бұл жақта бірге бар. 11 команда 13 игрок жетер. Титания. Шуда. Тидерсің ғой сен. Сакені забрать неге мен шығар жүргім жоқ. Мен емес қой ешқым. Эксклюзив игрок Макака. Ал. Братан, дейді. Бір. Страх явил на взяла игрока. 8 команда 10 игрок. Ал. Артур. Титаник. Ал жетеріміз не селады. Бақта адам өлуі мүмкін, шат өлмейді, шатқа қараң. Болды.
Ага. Ал. Нок. Да, МКК жауып жіберді ғой. Бұл жерде. МКК алқа жерге дейін бара алды. 5 килл. Сәбіменен қарап отыр ғой. Аха. Бұл да ДБС. Hamde ең топ игрокlarımızın бірлері. Insane бас. Болды. Топ 1 жігіттеріміздің. Как бас. Так, жігіттерімізді тұлғылсақ болады. 9 килл. Сәбіменен топ 1. Insane. Қарақалпақ. Аш. Ах, так. Болмайды ғой, қарап көріп отыр. Үйрей қалғандар ма? 10 килл. Так, Insane hamde bazda 10 kill. Bazda 10 kill. Insane'den 4 kill. Hamde 10 kill. Kargopak'tan 4 kill. Saldan 0 kill. 5 kill Sabime'den. Так, МКК'da. Arkamda 2 tane 3 kill Sabime'den. 15. orunda. Mercy hamde Strike 0 kill. Closet hamde Bagger FPS, Closet 0, Bagger 1 kill, Sırtta 1 kill men 9. orunda. Asılda 0 kill, Sabaligent 0, bizlerin beri 0. Bilgisayarımda tek acemanetten 1 kill. 11. 12. orunda, Joseph Enerjiyer 4 kill. Backup 0, Lovely Boy 0, Ricky 5 0. Ең көп килл қылған игрок 10 игрок бас. 6 килл сәмен жігіттер. Буткемпте ең көп килл игрок соң ойнашым. Ең жақсы игрок командаласы оның баздың эксклюзив игрок Insane. Эксклюзив игрок Insane тоқталып берген командасына. Игрок. Стрельный уничтожение. Қандай сесі жігіттер. Так. Және дейсіздер жігіттер. 210 лайк болса және болады, не болмасын. Так, жігіттер. 210 лайк бола ма жігіттер? Қыла аламыз ғой, қане жігіттер, қарақалпақ сыйла ғой. 200 жігіттер. 210 лайк жігіттер, сразу изи кеттік. Да, болмаса жігіттер ұйқылауға тура келеді. 210 лайк жігіттер. Bootcamp, дальше басамыз. Болмаса ұйқылаймыз. Yüz olaydı, olamıza göre çıktır.
Маған 58 лайк кезінен беріп көріп отырман стримді. Молодец. Батасай. Меншің малта, excuse me, бра. Так. Да, друзья, да. 09 леген 09. Жоқ қой. Көрің асықпай даясаға бутерброд и на медведь. Момента маленький слот КГЗ. Так. Пойманы қазір сен аламы, қалғаларын кейінен аламыз, друзья. Рико, хомчик. Друзьям тазап шумырай жетер. Мысалға да отырыпты. Да, YouTube патасай. Да, вот они. Жоқ қой 09 леген. Так, жігіттер актив боламыз, қолдап отырамыз жүріп-қарымызда. Так, әмеңізге қолдауларыңыз үшін рахмет жігіттер. Как бүгінгі стримді болсақ. Да, әулер, мен Тұрсынханмын көріп басылағанда сіздер Ридваны білмейтін едіңіз. Ауф. Айырдың. Ой. Ой. Так, жігіттер. Баршаға рахмет, қолдаулар үшін рахмет жігіттер. Иманы киберюрларымызда қолдау үшін жігіттер ашылған канал бұл. YouTube канал. Күнде әр күні стрим болады жігіттер. Да, келіп хабарлап, юрларымызды қолдап отырсаңыздар болады. Да, ойнамаған жағдайда да. Так, өзіңізді ойнасаңыздар болады. И турнирде болады, жақынада жігіттер әрекеттеміз. Да, бір шеттен аспай кетіп жігіттер. Сигмалар, легендалар жігіттер кеттік баршаға. Қоса болыңдар. Қаяқтан тәуіпсіз 8-бесіне. Ертен қойып берем. Шаршадық. Жігіттер. Баршаға мәйт. Яқшы болады. Да, Батасай. Ұлыбек Кеңесбай ведущий жігіттер. Бекзат. Ұлыбек, Батасай. Давай жігіттер, удачи. Давай, брать. Ой, ертең күн бар ғой, 9-да. Қош болыңдар жігіттер. Пока-пока.